Сәлеметсіздер ме, қымбатты инста оқырмандарым, қалдарыңызға лайт, келеферде Жанар Басимас. Бүгін біздің тақырып түпсана және дін деп аталады. Бүгін қонақта әдеттегідей Мұхит Төлеген, отбасы хрестоматиясы жобасы құрастырушылардың бірі, PhD доктор, ғалым, шәкәрім танушы, қазіргі уақытта Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік Университетінің аға оқытушысы. Қош келдіңіздер, қосылайық тікелей эфирге. Алдындағы түпсана туралы кіріспе эфирде бәріңіз көрдіңіздер деп ойлаймын. Көрмеген болсаңыздар, көріп алыңыздар. Бүгін біз жалғастырамыз сол тақырыпты. Қазір мен Мұхитты қосайын. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба, Жанар ханым? Саламатсыздар. Құрметті инста оқырмандар, саламатсыздар ма? Сіздерді көрген қуаныштымын. Бүгін тағы да осындай жетіп отырмыз. Біз де қуаныштымыз. Қош келдіңіз, Мұхит. Көп рахмет уақытыңызды бөліп жатқаныңызға. Менің ойымша оқырмандар өте жақсы ілім алып жатыр деп ойлаймын. Көп деген комментарийлер келуде өткендегі түпсана сабағынан кейін. Енді бұны тікелей эфир демей, сабақ деп қарастырсақ, менің ойымша қателеспейміз. Өткен аптада біз жалпы түпсанада тек қана біздің қалауларымыз, ығыстырылған импульстер ғана емес, сондай-ақ біздің рухани түйсік те бар екенін айттық. Енді бүгін сол тақырыпты жалғастырып, түпсана және дін деген мәселеге тоқталамыз. Қош келдіңіз, сөз кезегі өзіңізде. Қош болдық тағы да саламатсыздар ма, құрметті Жанар ханым, құрметті инста оқырмандар. Енді бұл түпсана жайлы өткен сабағымызда кіріспесін жалпы негізі психоанализдегі түпсана жайлы түсініктердің жинағын, сол түйінін айттық. Енді жалпы бүгін енді дін мәселесін, түпсана және дін мәселесін қаузаймыз деп ойлаймын өзім. Бұл енді өте күрделі тақырып негізі меніңше. Өйткені ол дін деген жалпы өте әр адамда жалпы діни сезім, әр адамда бір діни ішінде бір дінге деген құштарлық, мынау бір Құдайдың жолын ұстанып, өзінің еркімен бір сондай салауатты, жақсы рухани өмір сүрсем деген құштарлық болады бәрінде. Сол бір тап таза бір сондай сенім, сондай бір сезімнің бұлағы мынау жүрегінен ол ішкі жан дүниесіне келіп тұрады, адамды бір көңілін елжіретіп, бір мейірім махаббатқа бөліп, сол адамды бір керемет сезімге бөліп келіп тұрады. Енді бұл жерде бір мәселе бар. Біз қазіргі кезде қоғамда бірінші жалпы қоғамда, адамда мынау қазіргі кездегі жағдайға осын қазіргі кездегі дін мәселесіне қарайтын болсақ, енді дін өте өзекті, өте актуалды мәселеге айналды бүгінгі кезде. Бәріміз жақсы білеміз, иә, кез келген қоғамдық ортада, кез келген орында, жиын тойда, тіпті қарапайым екі адам басын қосқан жерде дін туралы әңгіме міндетті түрде болады. Бәрі енді сол әуес, енді бір бірін жаңа сен қандай, қалай құлшылық қылып жүрсің ба, қалай жасап жүрсің, сен ана уағызды тыңдадың ба, сен бұл мәселеде қалай ойлайсың деп бәрі бір бірінен сұрап, бір біріне осы дін туралы сауалдар қойып, сол бір бірімен сұхбаттасып әңгімелесуге құштар. Енді тіпті ол қазіргі кезде енді электронды форматта, мысалы интернетке, әртүрлі сайттарға, сол әлеуметтік желілерге, инстаграм, фейсбукқа қараса, бәрінде осы дін туралы айтылады міндетті түрде. Сол енді ашып қалсаң, мысалы фейсбуктың, инстаграм ашып қалсаң, бірден жаңағы дін туралы неше түрлі уағыздар, видеолар, насихаттар толып жатып, бәрі сол жаңағы айтатыны енді ол неше түрлі әңгімелерді көтереді да. Енді мен өзім жалпы зерттеуші ретінде осы олар не айтып жатыр, бұл жайлы дін туралы қандай әңгіме болып жатыр деп зерттеген кезде сол бір екі мәселеге ғана негізі сол бір арнада тоғысады. Ол қандай мәселе деген кезде бәрі сол жиылып деп айтатыны, ойбай сен жаңағы бұл дүниеде жаңағы бес уақыт намазыңды қаза жіберме, құлшылығыңды қыл, сол жаңағы Құдай бұйырды саған, соның бәрін сенің мойныңа бір жүк қылып артып қойды, сен соның бәрін орында,
Егер орындасаң, оның бәрін құлшылығыңды қылсаң, намазыңды оқысаң, қаза қылмасаң, мына ертең Құдайдың саған бір рахымы түседі, сен жаңа жәннатқа барасың, жаңа хордың қыздарын құшасың деп о дүниенің қызықтарын сипаттап кетеді. Енді бір адамдар айтады ғой, енді дұрыс, енді бәрі жақсы, бірақ енді менің жаңа уақытым жоқ, менің қолым тимейді, бұл менен қалай құлшылық қыламын десе, оған бірден жаңа арс етіп жағасынан алады деп, ертең сен бірден жаңа тозаққа барасың, Құдай деген қаһарын саған осы жаңағы несін төгеді, кәрін төгеді, сен кек алады, міндетті түрде тозаққа жанасың деп ана байғұстың зәресін алып, сол үрейін әбден ұшырып қорқытып тастайды. Енді ол дін десе, Құдай десе, бір тұла бойы қалтырап дірілдеп тұратын болады да енді ол адам. Сондай бір қызық бір жағдайға тап болдық қазіргі кезде. Бір адам дін деген кезде, қазір ақылды адамның өзі, саналы адамның өзі бір дін десе тыжырынып тұратын жағдайға келді. Дұрыс, сол ақылды саналы адамның өзі іштей түйсігімен бұл дін деген ондай нәрсе емес қой, дін деген бір адамға міндетін, мақсатын, өмірінің мәнін бір айқындап беруге жәрдемші болатын бір жол емес пе негізі деп өзінің ішкі түйсігі, рухани түйсігі солай айтады ол адамға. Бірақ енді ол әрі қарай мынандай уағызшыларға, насихатшыларға қарсы бір уәж айтатын білімі жетпейді, не бір соны жаңағы дін туралы білімі таяз болғаннан кейін енді әңгіме айта алмайды да. Бұдан не туады деген кезде, бұдан енді адамдар сол мынау дін десе дінді жек көріп, мынау Құдай десе бірден қорқып үрейленіп тұратын бір сезімге тап болады. Бұдан әрі қарай енді кете берсе атеистер қоғамда сондай діннен безгендер, былай айтқанда өзі жаңағы Аллаңнан ойбайым тыныш деп айтады ғой, сондай адамдар тобы көбейеді да бұл жерде. Соны енді бұл біз қай кезде, қай қоғамды, қай заманды қараған кезде де мұндай жағдайдың болғанын көреміз. Яғни бір жақта сол мынау Құдай туралы, дін туралы өзінің тар санасынан асырып түсіндіре алмайтын адамдар легі, дүмше діндарлар тобы тұрса, екінші жағында оларға мынау өзінің ішінен тапқан, өзінің мынау тапқан шындықтарымен, ақиқатымен соларға қарсы шығып, діннің негізі мейірім екенін, махаббат екенін, діннің негізі бұл жаңағы Құдайды дұрыс танып, сол Құдайдың адамның жүрегіне, адамның ішкі жан дүниесіне салған қазынасын табу екендігіне соған жұмылатын екінші топта бір адамдар тұрады да. Бұл мысалы Шәкәрім атамыз да бұл шындықты өте керемет қылып ашады негізі. Мысалы ол кісінің бір сыр сөзінде былай дейді: ол кездегі діндердің бәрі нашар, ешбірі түзу емес, көңіл ашар, өңкей алдау жалғанды дінім дейді, тексерсең ойың түгіл жаның сасар. Әлемдегі діндердің түп мақсаты үш нәрседе бұлжымай құшақтасар: Құдай бар, ұждан дұрыс, қиямет шын. Еш діннің мақсаты жоқ, мұнан асар. Дін адамды бір бауыр қылмақ еді, оны бөлік дұшпандық қару жасар. Інжіл, Құран бәрі айтып тұрса дағы мағынасынан айырылып қара басар. Сөйтіп бұзып бүлдіріп есіл дінді, дін десе білімділер тұрақ ашар. Ешбір дін бұл сөзімді жалған демес, қанекей бұл сөзіме кім таласар деп осы жерде айтады. Яғни ол кісі өмір сүрген кезеңде де сол мынау дінді, жалпы діннің мәнін сол мынау о дүниеге барғанда хор қыздарын құшып, бір жәннаттың неше түрлі қызық жаңағы сауықтарын көріп, жаңағы тәтті дәмдерінен татып солай жүріп тұрумен ғана түсіндіретін дүмше діндарлар тобы болды ғой енді ол кезде де. Одан кейін мынау жалпы мынау тозақпен қорқытатын, сол үрейлендіріп мынау жүректерін бір қорқынышқа сондай билететін адамдар да көп болды да. Міне соларға қарсы ол кісі өзінің ойларын осылай білдіреді. Және де тағы да осы енді өте қызық нәрсе, бұл қазіргі кезеңде мен осы Шәкәрім атамыздың мынау бүкіл мұраларын, сыр сөздерін ол ілімге, тәрбиеге біз енгізсек, мынау бүкіл қоғамның жарасына, қоғамның ауруына біз ем табар едік. Мысалы қазіргі кезде ол дін деген мәселе бұл коллективный неврозға айналып бара жатыр, сөздің шынын айтқанда. Оны енді біз бәріміз көріп жүрміз де. Қазір мысалы неше түрлі соңғы кезде уағыздар шықты, ойбай жаңағы бейішке барып 49 хор қызын құшады екен десе, енді біреулер әсірелеп алып кетті. Оны жаңағы 4900 деді, біреу 49 000 деді, ойбай. Одан кейін жаңағы бір уағызшылар тобы шықты, ойбай жаңағы келіншектер сендер жаңағы тағы да күйеулеріңе екінші тоқал алуға қарсы болмаңдар, алып беріңдер, ол ертең сендерге жаңағы жәннатта жаңа Құдайдың мейірімі болады, сендер де ол сондай бір керемет жақсылыққа бөленесіңдер деп. одан кейін тағы да жаңағы біреулер шықты, сендер жаңағы ойбай жаңағы әйелдер, келіншектер, сендер осы күйеулерің ұрып соқса мынау таяқ жесеңдер, оны ешкімге шағын айтпаңдар,
Ол ертең жаңағы анау сол жәннатқа жұмаққа кіресіңдер сол құлықтармен. Сен жаңағы бұл өмірде езіліп сол аяғына сұлға болып жүре бер, ертең бір оның бір пайдасын көресің деп. Енді былай айтқанда, енді адамды мынандай енді шынын айтқанда адамның бәсі биік қой, енді өте асты соны былай бір керексіз зат дәрежесіне дейін құлдилатып мүлдем адамның бағасын түсіріп жіберді. Енді бұндай жағдай бұл ешқандай кезеңде болмаған шығар деп ойлаймын. Соны енді Шәкәрім атамыз көрді ғой, енді осындай жараны. Ол кісі айтты мысалы, бес тозақ молда айтқан сияқты емес, ақылды адам оны анық ондай демес, құрсақтағы балаға осы өмірді ұқтыр десе айтар ең қандай кеңес. Сол сияқты мысал ғой, ұқтыруға дәл осындай қыз құшып жеміс емес, бірақ қатты қуаныш не кейіс бар, дәлелім ұждан зұлым бар тетелес деп осы жерде жаңағы нені айтады да. Яғни бұл жаңағы бейіште тозақта сен молданы түсіндірген сияқты емес дейді да. Оны мысалы қандай деген кезде, мысалы мына құрсақта бала жатқан кезде оған осы дүниені осы өмірді ұқтыр десең ол айтады ғой дейді да. Не айтады дейді да, ол ештеңе айта алмайды. Мысалы оған түсіндіру үшін сен бұл өмірді басқаша қылып сипаттап беруің керек дейді да. Сол сияқты бұл енді мынау сипатталған жағдайлар да оның бәрі бір мысал үшін, бір адамның санасына қону үшін бір символдармен сондай әртүрлі заттармен солай түсіндіреді дейді да. Оны тағы да бір сыр сөзінде айтады, жаңағы бейіште бар сұлу жар, рахат берер бал кәусар, мінсіз таза хор қыздар дейді біздің молдалар. Молдеке олай емес қой, қыз құшып жеміс жемес қой, мысалмен айтқан кеңес қой, тәпсірлеуге миың тар, дүниесі жоқ о жақта, от емес қой тозақта, барамыз ғой қонаққа сонда анықтап байқалар, жалықпас бітпес рахат бар, азабы оттан қиын тар, нәпсіге ерген молдалар қыз құшуға тым құмар деп енді былай айтқанда үлкен соққы береді да осы жерде. Сондай айтады, яғни бұл жерде мынау өзі де басында айтып кетті ғой, бұл діннің мақсаты үш нәрседе бұлжымай құшақтасады дейді да. Жаңағы құдай бар, ұждан дұрыс, қиямет үшін осы еш діннің мақсаты жоқ, бұдан асар деп айтып тұрған сол. Яғни осы үш нәрсе негізгі діннің мәйегі, негізгі діннің өзегі деп ол кісі айтып жатыр осы жерде. Міне бұл енді біз жалпы мынау басқа елдерге, басқа қоғамға назар салып қараған кезде, мына еуропада батыста да осы тура бір ғасыр бұрын біздің қазақстандағыдай жағдайдың болғанын біз көреміз. Тура бір ғасыр бұрын енді жаңағы Зигмунд Фройдтың осы психоанализ бағытын қалыптастырған осы 100 жыл бұрын жүзеге асты ғой енді. Сол енді психоанализ қалай ол жүзеге асты, қалай ол ортаға шықты, қалай пайда болды деген кезде, бұл да сол дінге қарсы бір реакция ретінде пайда болды ғой негізі басында. Яғни ол кезде қарасаңыз мынау викторианский мораль дейді, сол кезде мынау еуропа қауымында өзі қыз келіншектерге сол жалпы әйелдерге діннен бір қатты талап, қатты бір шектеу қоя бастады да. Яғни бәрі жаңағы сендер осындай жабық оран киініп жүрулерің керек, ерлеріңнің ырзалығын табуларың керек, әрдайым жаңағы діннің жолымен жүріп тұруларың керек, тіпті жаңағы көшеде бір бірімен қол ұстасып жүруге тыйым салатын болды. Одан жаңағы ер адам мен әйел адамның көпшіліктің алдында бір бірімен сөйлесуіне мүлдем тыйым салатын болды. Және жаңағы басқа да көп шектеулер болды да. Жаңағы жабық киініп жүру, бетіне жаңағыдай вуаль дейді, жаңағыдай шілтер тартып жүру керек, бет жүзін ешкімге көрсетпеу керек деп. Енді былай айтқанда мына қоғамның өзі енді ішіндегі бір несін жиналып жатқан қызығын мынау бір шығару керек қой, сыртқа бір парын шығару керек та, бәрін тұншықтырып тастады. Сол бір мына газдың баллоны сияқты ішіне газ жиналып жиналып бір ісініп тұрды да. Сол кезде Фройд деп айтты жаңағы қоғамға, ой бұл дін деген далбаса, дін деген ол ештеңе емес, бұл невроз ғой әшейін, бұл ауру әшейін, жаңағы сендердің бойларыңдағы бір кесел, бұл керек емес, тастаңдар дінді, не істейсіңдер, одан да өздерің жаңағы қалаған өмірлерін сүрмейсіңдер ма деп ортаға ұранды тастады сол Зигмунд Фройд деп. Сол кезде осы сөзді күтіп тұрған мына еуропа қауымы шу ете қалды да бірден. Ой мынау керемет, бір адам ақыры наконец то бір адам осыны айтатын шықты ау, осы жаңағы дін керек емес деп. Шынымен де біз өз өзімізді алдап жүрміз ғой, дін деген не үшін керек деп бәрі бөріктерін аспанға атып, бүкіл жаңағы қамау құрсауларын бәрін лақтырып сол қоша енді көшеге билеп шықты ғой былай айтқанда. Соны жаңағы қыз келіншектер, ой жаңағы атаңа рахмет Фройд, сен болмасаң біз не істер едік, сен келіп бізді мынау бір құрсаудан, бізді бір мынау түрмеден құтқардың, саған мың рахмет деп. одан жаңағы Фройд әрі қарай айтты, бұл деген дін деген бұл коллективный невроз ғой дейді да, бұл жаңағы бір қоғамдағы невроз бұл қалыптаспаған. ол қандай, қайдан қалыптасады деген кезде былай деп түсіндіреді да. мысалы сен бала кезіңде дейді, жас кезіңде
еркелік көрсетсең, бір еркелесең, әкең деп шапалақпен бетіңнен тартып жібереді ғой дейді. Содан кейін ол қайтадан әкеңнің алдында бір еркелей алмайсың дейді, жаңағы талып қаласың дейді. Одан кейін тағы бір жерде дұрыс бір нәрсе істемей қойсаң, тағы да кеп жаңағы ұрып соғып, сен әкең әрден қорқытып қояды дейді. Сол әкеңнің жаңағы ұрып соғып қорқытқаны сенің бәрі сенің жаңағы түп санаңда бір невроз болып жинала береді дейді, травма дейді, яғни бір жарақат ауруға айналады, сол жиналып тұра береді. Енді ол өскеннен кейін бұл сезім ешқашан кетпейді, жаңағы түп санада тұра береді. Не істейді енді ол адам? Ішінен бір беймәлім жаңағы нәрсе, импульс түрткілеп, ол адамды енді жаңағы бір құдай деген бар, оған құлшылық қылуың керек. Ол жаңағы құлшылық қылмасаң, оған мысалы сол құлдық қылмасаң, онда ертең сені жазалайды деп бәрі солай әбден үйретіп тастады да жаңағы. Сол адам сол немен кетті енді, жаңағы дін ұстаймын ойбай деп. Сол енді айтады жаңағы, бұл невроз дейді, орнығып қалған. Сол жаңағы сен ол жерде құдайды бір шын ниетіңмен, бір көңіліңмен, шын бір ықыласыңмен қылып жатқан жоқсың дейді құлшылықты. Просто сен жаңағы әкеңнен жас кезіңде жеген таяғың, сол өскен кезде мынау құдайға әкең сияқты қылып құдайды жасап алдың да, соған табынып жатсың дейді жаңағы. Ол басқа бір невроз ауру, одан басқа ештеңе жоқ дейді. Тіпті ол жаңағы кітап жазып тастайды өзі, будущее одной иллюзии дейді, яғни бір соқыр сенімнің келешегі деп, жаңағы дін туралы жазған кітабы ғой енді, жаңағы the future of иллюжн деп кітап жазып тастайды. Сонда енді діннің бәрін түгелдей талқандайды ғой, жаңағы бұл жаңағы мораль деген бәрі далбаса, ол деген нәрсе далбаса неге деген кезде ол өзі түп сананы ашты. Сол кезде айтады, бұл түп санада қарағанда, үңіліп қарағанда инстинкт, жаңағы неше түрлі импульс, рефлекс, мынау бір адамды жыныстық неге деген қызығушылық бар ғой дейді да, итермелеп тұратын. енді адам оны бір қоғамда ортаға жаңағы шығара алмайды дейді да, жарыққа шығара алмайды. Сосын не істейді? Ол барып жағы ана қысып қысып мынау бір басып тастайды. Yeah, сублимация дейді. Оны енді біреу жаңағы ол қалауын ішінен шығара алмағаннан кейін біреу оны өнерге айналдырып жібереді дейді да, жаңағы біреу суретші болып кетеді дейді, немесе ақын болып кетеді дейді, әнші болып кетеді, немесе біреу философ болып кетеді дейді, біреу жаңағы дін ұстанып кетуі мүмкін дейді. яғни ішіндегі жабайы қуатты мынау бір тұтас бір адамды қинап тұрған жабайы қуатты алады да, жаңағы басқа бір нәрсеге бұрып жібереді дейді да, жаңағы сублимация жасап жібереді. одан басқа ештеңе емес деп осыны жаңағы дінді де талқандап, оның барынша енді былай айтқанда сол еуропадағы бүкіл содан кейін жасалатын енді әрекеттердің бәріне жол ашып береді ғой, енді дінге қарсы бәріне соны жасап береді. енді жалпы өзі осы Фройдтың өзінің өміріне көз салған кезде, ол енді мына жас кезінде әкесі өте діндар адам болған, негізі өте қатаң адам болған. сосын Фройдты үнемі синагогаға апарып, мынау бір құдайға құлшылық етіп, соны үнемі жиі жиі апарып, сол бір құлшылық жасатып қоятын болған ғой. енді жаңағы бармаймын десе міндетті түрде таяқ жейді. сосын не істейді? амалсыз еріксіз жаңағы синагогаға барады, анау көреді неше түрлі адамдар. сонда анау өзі Фройд кейін естелігінде жазады ғой, мен ана жерде неше түрлі адамдардың сол жылап сүрініп, мынау бір жылап жатқанын көрген кезде мен өзім жаңағы таң қалып бір күлкім келеді дейді да. ана адамдар не үшін сонда жаңағы өз өзінен жынды болып ана жерде жылап жатыр дейді да. соны кейін түсіндім дейді да, олар жаңағы сол өмірде әкелерінен көп таяқ жеп қойған адамдар екен ғой деп өзі сол мазақтап сөйтіп отырады да, жаңағы сол діндарлар деген сондай екен. енді былай айтқанда жас кезіндегі мынау әкесіне деген өшпенділігі, әкесіне деген реніші, одан кейін мына дінге деген өшпенділігі, ол кейін сол Фройдтың дінге аяусыз соғыс ашып, соны жаңағы дінді талқандауға тырысуына жол ашып дейді да, жаңағы түгелдей. одан кейін енді бірақ өмірінің мынау соңғы сәтінде өзі Фройд мойындап хат жазады жаңағы Билл Свангет деген ғалымға, мен енді адам деген үлкен бір үй екен дейді да, жаңағы үлкен қабатты неше түрлі, бірақ мен оның жаңағы подвалынан шыға алмай қалдым дейді да. жаңағы ішіне подвалда не жатады енді? ол подвалда адам енді ескі құсқы заттарын тастайды ғой, енді үйде керек емес заттар. сол жерде яғни ол сол подвалдағы мен анау құбырларды, бір үйге жаңағы коммуналдық құбырларын зерттеген сияқты, сол адамның ішкі құмарлығын, ішіндегі инстинктілерді, мынау бір импульстерді зерттеуден басқа ештеңе жасай алмадым деп өзі мойындайды енді. оны соңында мен дін деген соны жаңағы подвалдың ішінде бір қуысқа апарып тығып тастап едім, оның негізгі мәнін аша алмадым дейді да. енді осы кезде ортаға жаңағы Виктор Франкл шығады. ол айтады енді өзі енді арнайы Виктор Франклдың өзі осы логотерапия мектебін құрғаннан кейін мынау осы дін мәселесіне, түп санадағы дін мәселесіне қатты назар аударған. одан кейін жаңағы The Unconscious God деген кітап шығарған өзі, сол яғни түп санадағы тәңір, құдай. сол қандай болады? ол жалпы мына адамның
дін ұстануы, ол қалай, қандай деңгейде жүзеге асады деген мәселені көп қозғаған ғалым. Сол енді Виктор Франкл өзі айтады мынау кітабында осы түпсана жаңағы бейсаналы түрде болады дейді да, бір әрекет ретінде. Енді осы жерде бір нәрсені айта кетейін, біз енді түпсана түпсана деп айтқан кезде тағы да бейсана деген сөзді айтамыз. Бұл түпсана деген бір орын сияқты, бір адамның жаңағы сананың ең түпкі бөлшегі сияқты сондай қабат деп айттық қой басқа алдыңғы лекциямызда. Енді бұл жерде жаңағы бейсаналы деген бұл өз еркінен тыс еріксіз жүзеге асып тұратын мынау түпсанадан шығатын әрекеттерді бейсаналы әрекет деп айтамыз осы жерде. Міне осы, яғни бұл жаңағы дін деген сол қандай құбылыс деген кезде бұл жаңағы бейсаналы құбылыс деп сол Франкл айтады. Ол енді ол кісі айтады мынау 1926 жылы логотерапияны құрған кезде біз алдыңғы психологтар мына адамның болмысын екі қабатқа бөліп қарастырса біз үшінші қабатты қостық дейді оған. Ол қандай деген кезде мысалы осыған дейін психологтардың бәрі адам екі қабаттан тұрады деп қарастырып келді дейді. Бірінші қабаты соматикалық қабат, яғни тән қабаты 12 мүше, одан кейін екінші психологиялық қабаты, жан қабаты. Және біз дұрыс дейді ол екеуін жоққа шығармаймыз, бірақ өзіміздің жағымыздан үшінші қабатты біз осыған қосамыз дейді. Ол ноологикалық, яғни рухани қабат дейді да. Бұл адамның мінез құлқы, адамның жалпы өнер, мәдениет, дін, ана адамның терең ойларының бәрі осы рухани қабаттан келіп шығады дейді. Бұл жайлы енді біздің Абай атамыз да өте керемет қылып айтып кеткен. Негізі бұл жаңағы терең деп айтқанда қазақта малда да бар жан мен тән, ақыл мен сезім болмаса тіршіліктің несі сән, тереңге бет қоймаса дейді да. Яғни бұл тіршіліктің, бұл өмірдің мәні, сәні бұл адам өзінің тереңіне, мынау өзінің түпсанасына үңіліп содан бір жауһарларды, содан бір қазынаны, содан бір дүрлерді алып шықпаса ол өмірде қандай мән бар деп Абай атамыздың өзі оны айтып кеткен да одан бұрын. Яғни бұл сол қазақтың дүниетанымында жалпы мынау түпсана деген терең деген сөзбен беріледі. Мысалы одан кейін жаңа тағы да бір сөзінде Абай атамыз айтады ғой, әркімнің мақсаты өз керегінде, біле алмадым ақылды зерегінде, сая жүзер сайқалдар ғапылғалар, хақиқат та дін дағы тереңінде. Яғни бұл жерде тағы да Абай атамыз айтып жатыр, мына дінде ақиқат та құдай да құдай жайлы түсінік, міне осы мына діни қағиданың бәрі ол адамның тереңінде, адамның жанының тереңінде, яғни түпсанасында жатыр дейді да. Ал сая жүзер сайқалдар ғапылғалар дегені бұл жаңағы діннің сол мынау неше түрлі жаңа айттық қой сондай мына адамның жанын жұбата алмай игіліктерін сондай нәрселерін ұсынған адамдарды, ондай адамдар ғапылғалар дейді. Ол адамдарға мынау діннің негізгі ақиқаты, діннің негізгі асылы оларға нәсіп болмайды деп Абай атамыздың өзі солай айтып кетіп жатыр. Енді бұл кісі айтады сол жаңағы алдыңғы айтқанымыздай, ол жағы Фройд, Зигмунд Фройд түпсанада тек қана жағы жабайы құмарлық, жыртқыш мінез, арзу қалау, сондай қызығушылық жатыр деп айтқан болса дейді, біз оны жоққа шығармай және оның қасында рухани бейсананың да бар екендігін біз айтамыз дейді. Яғни дұрыс дейді, ол адамның ішінде әртүрлі қалау, әртүрлі қызығушылық, мынау бір импульстер, инстинктілер тұр дейді. Ол адам ұрпақ көбейтуге деген инстинктісі бар, одан кейін тамақ жеуге деген инстинкті, оның бәрі адамның түпсанасында тұр дейді да. Бірақ дейді, оның қасында енді рухани мынау не түйсік тұр дейді да. Ол енді адамды мынау бір дінге, адамды жақсы мінез құлыққа, жақсы әдетке, одан кейін ақиқатқа, адамды ізгілікке, жақсылыққа жетелеп тұратын бір қасиет тұр дейді да. Екеуі екі бөлек. Енді осы екеуі тоғысқан кезде адам осы екеуінің ортасынан өзі таңдау жасайды дейді да. Мынау Шәкәрім атамыз осы керемет қылып ашып айтады осыны, несін сүй, несін сүйме ер көзінде, нәпсіңде, ақылыңда, тұр көзінде, сынау үшін жаратқан бір ең бар, тексерілмей қалмайсың бір кезіңде дейді. Яғни қазақтың даналары енді мынау Фройдтың айтқан қызығушылығын, жабайы құмарлығын, импульстердің бәрін нәпсі деп бір сөзбен, ұғыммен жақсы беріп бір жаққа қойды түпсананың бір жеріне. Енді мынау рухани қасиетті, рухани түйсікті, дін, құдайға деген сағыныш, мейірім, махаббат, еркіндік, жауапкершілік сияқты қасиеттерді таза ақыл, ақыл деп екінші жаққа қойды. Енді өзің таңдау өзіңнің қолыңда дейді да. Сол қайсысының айтқанымен жүресің, ақылдың айтқанын тыңдайсың ба, жоқ нәпсінің жетелегенімен жүресің бе, өзің еркің бе? Бірақ ертең ол үшін сұраласың, сыналасың, тексерілесің,
сол кезде өкініп жүрме деп бұл даналарымыз солай айтып келеді. Бұны енді мына керемет қылып айтатын кезінде осындай бір ғұламалардан сөз жеткен, енді жаңа пайғамбардың хадисі деп айтады. Соны енді бір жырмен айтып жеткізеді жаңағы. Аллалап бастайтын мағыналы сұрасаң бізден де сөз табылады. Жақсы сөз ағынды ой шайырлардың мәпелеп бағып жүрген бағланы. Әлғиса бір күн жинап жамағатын сөйледі әхли исламның қабыланы. Ей менің серіктерім сертке берік таныған жүректегі құбыланы. Сендерге айтарым бар жақын келіп тыңдаңыз қойып ұсқа дабыраны. Бір сайтан бір періште серік болып ойыңнан өмір бойы табылады. Ой салып жетелесе осы екеуі таңдауың өз еркіңе бағынады. Жақсы ойға періштелер есік ашса шайқалмас шаттығыңның шаңырағы. Жаман ой шайтан жапқан зерлі шапан. Бір кисең кеулің егір жағылады. Күтінген күн ілгері кемеңгерлер шекпенін пақырлықтың жамылады. Ойың мен жүрегіңе күзет қойып баптасаң бақ жұлдызың жағылады. Алланы күндіз түні зікір қылсаң қақпағы жаман ойдың жабылады. Шайтанның қақпасына шоқпар тиіп қабынып қаражындай қабынады. Азуын ақ жүрекке батыра алмай сүбелі жемтігінен қағылады. Жарының жаннан артық жамалына ғашық жан осылайша жағынады. Зікірден ғапыл қалса тіл мен ділің арам ой ақылға кеп ағылады. Сарсанға түскен басың делбе болып қадамын басқан жолдан жаңылады. Жүрегің қарауылсыз қалып кеткен жау алған қамалысынды шағылады. Пейіліңді алдап жау нілдей бұзып тән жаның аласұрып сабылады. Сұлтаны барша тәннің патша кеуіл қалғандай тар қапаста қамығады. Айнасын кеуіліңнің кір шалған соң арнасы пейіліңнің тарылады. Қамалып қараңғыда қалғаннан соң қалыбын қайран жүрек сағынады. Отырған сөзді тыңдап сахабалар таңырқап бұл тәмсілге аңырады. «Я, Расулім, сізде дағы бар ма сайтан?» деп сұрап тұс тұсынан жамырады. «Әрине, менде де бар, бірақ маған жәрдем ғып күллі алаңның рахманы. Мойнын иіп берген сайтанымның ол күмбіз енді маған бағынады. Бұл сөзі пайғамбардың сонда айтқан көнеріп сөндірген жоқ шамын әлі. Кімде кім әл жүрегін тазастаса, лағылмен дүрден моншақ тағынады. Көнертіп, кірлетіп ала қойса ой бұзылып, адасып ақ жолынан жаңылады. Халайық хадистерден теріп алған нансаңыз бұл сөзімен нағылады» деп енді осылай тарқататса дінде. Яғни бұл өте жақсы түсінікті түрде айтылады. Яғни адамның мынау тереңінде, мынау ішкі түпкі санасында бір шайтан бір періште тұрады. Сол екеуі екі түрлі ой салып тұрады деп айтады да. Жаңағы біреуі жақсы ой салады, біреуі жаман ой салады. Енді ол неғұрлым адам жақсы ойды көбірек қабылдай берген кезде ол адамның ішкі жан дүниесі, жүрегі тазарып, ол адам жақсылыққа, ізгілікке бейім болады. Әрі қарай сол өмірде жақсы амалдарды, ізгі амалдарды, әрекеттерді көбірек жасайтын адамға айналып өзін рухани дамытады. Ал егер адам жаңағы өзінің таңдауын дұрыс жасамай мына жаман ойды көбірек қабылдайтын болса, онда ішкі сарайын кір басып сол әбден кірлеп, одан кейін мына қара тасқа айналады деп осылай айтады. Жаңағы Абай атамыздың да айтатын сол ғой, іштегі кірді қашырсаң түседі хақтың сәулесі, жүректің көзі ашылса адамның хикмет кеудесі дейді. Яғни мына ішкі жан дүниеңді тазалап, ішкі жүрегіңді ашсаң, сол кезде ғана саған мына құдайдың нұры түседі. Сол кезде ғана саған даналықтың дәнегі саған бойыңа дариды. Әрі қарай ол үлкен алып бәйтерекке жеміс ағашына айналып, соның жемісін жейсің деп жаңағы Абай атамыз да осылай өте керемет талдап айтады. Міне Франклдың да негізі айтып отырған осы нәрсе. Яғни ол адамның жүрегінде дұрыс сол жаңағы нәпсінің бар екенін жоққа шығармаймыз, бірақ оның қасында таза ақыл да бар. Ол жаңағы таза рухани істерді, рухани әрекеттерді жүзеге асырады деп айтып жатыр. Енді Франкл айтады, бұл жаңағы біз бір айтайын деп. Сөзіңізді бөлдім. Мынандай сұрақ туындап тұр да, осы біз айтамыз ғой, адамның жүрегі, жан дүниесі, бірақ жүрек деген ол биологиялық орган емес қой? Иә, биологиялық орган емес, сол жүрек деп айтқан кезде осы түп сананы меңзейді ма, осы қалай ойлайсыз? Өте жақсы сұрақ қойдыңыз. Енді мен де осыны жаңа бір жерде айтайын деп ойлаған. Дұрыс, ол біздің жаңағы не нәрсені айтсақ та біздің мына қазақтың даналары бәрін жүрекке сыйғызып айтып кеткен да. Жаңағы жаралған жүректі әуел бастан сақтанып таза ұста бала жастан, ноқаттай жүрегіңе кіршік түссе ойыңа ол ұлғайып кірер тастан, қарайған жүрегіңде болса татың жоғалар ынсап мейірім махаббатың, жүрегің жүректі қара ниет жайлап алып айналар тойымсыз қанағатың деп барлық нәрсені жүрекке әкеліп тірейді. Жаңағы Абай атамыздың да айтатыны жүрегі айна көңілі ояу, сөз сөйлемес ол баяу, өз өнері тұрт аяу, ұқпасын ба сөз деп
Енді бұл жерде не нәрсе, яғни бұл жерде жүрек деген бір символикалық түрде айтылды, алынған деп алсақ болады. Негізі ол бір нәрсе айта кетейік, тұпсана деген кезде ол адамның мына бір биологиялық жүрегіне әкеп тіреп қоюға болмайды бәрін. Ол тұпсананы, жаңағы мен осы Франклдың айтқанда айтайын деген, негізі тұпсана деген ол мекенсіз бір кеңістік та негізі, жаңағы Ләмәкән дейді ғой, яғни оны нақты бір адамның жүрегінде деп, ол жүректің ішінде деп, биологиялық жүрекке тіреп қоюға болмайды да. Бұл жерде бір нәрсені айтуға болады, бұл жаңағы жүректің сезінетін, жүректің түйсінетін, мына жүректің әлем туралы, жүректің ғалам туралы, жүректің дүние туралы бүкіл сезімдері, ойлары, мынау 18 мың ғалам мен адамның байланысы осы, соның бәрін бір жүректе болып жатқан процестер ретінде бір символикамен айтып кеткен да бұл жерде. Яғни бұл жерде тұпсана деп айтқаннан кейін, және тұпсана бұл адам мен Құдайдың байланыс құратын, сұхбат құратын жері деп айтқаннан кейін, бұл тұпсана нақ бір адамның жүрегінде, бұл жаңағы Құдай адамның жүрегінде деп айтудың өзі қате болады да. Бұл бір символикалық түрде айтылған нәрсе. Жүректің көзін ашу деген сөздің өзі де негізі бұл жаңағы айтып отырып, адамның өзі Құдайдың сондай жаңағы Құдай адамның бір ішіне, енді жаңағы жан дүниесіне, бұл да бір символикалық түрде сондай үлкен бір қазынаны, үлкен бір кенді жасырған. Егер адам өзінің жүрегінің көзін ашса, яғни мына тұпсанасына бастайтын жолды тапса, онда ол адам аналыққа, мына қазынаға жолығады деп айтады. Сол да жаңағы бүкіл қазына осы жүректің ішінде жатыр деген кезде, ол мына жүрек сол бүкіл мына адамның жақсы қазынаның бәрін жүрек қабылдай алады деп, бұл да бір жаңағы тұспалды түрде, символикалық түрде айтылып тұр да жаңағы. Яғни мына адамға символикалық таным, символикалық түсінік, жалпы мына қиссаларды көп оқу, аңызды көп оқу, мынау неше түрлі ғибратты хикаяларды көп оқу неге керек деген кезде, бұның бәрі негізі адамның символдық ойлау қасиетін дамытады ғой. Яғни бұл бір мәнін алып, мынау бір көңіліне бір сәуле сияқты құя береді да. Енді осы жерде жаңағы Франклдың айтатын жері бар, мынау қазіргі кезде дейді, тұпсанадағы тұпсана мен дін туралы айтқан кезде үш түрлі қателікке жиі ұрынады дейді адамдар. Ол қандай қателіктер деген кезде осы үшеуін тарқатып айтып кетеді. Біріншісі дейді, мына адамның бәрі, енді жаңағы сіз жүрек деп айтып кеттіңіз, мына біздің қазақта алдында айттым ғой, жаңағы жүректің түбі, көңілдің айнасы, ниет, пиғыл деген сөздің бәрі ол енді тұпсананы бір білдіреді. Нақты бір тұпсана деген сөз бұрын болмаған, оның бәрі жаңағы алдында айтылғандай ниет, жаңағы көңілдің айнасы, терең, жаңағы осы талдауымызда қосылды тағы бір сөз, осының бәрі негізі адамның түпкі санасын білдіреді да, негізі айналып келген сол. Енді аға, сөзіңізді бөлдім, сөзіңіз аузыңызда. Жаңа мында бір оқырман жазып жатыр екен, әрине ет орган жүрек емес деп. Иә, оны мен де білемін. Соны мен басқаша сұрап отырмын, сіздер түсінбей қалған сияқтысыздар. Сол жүрек деп айтқанымыз, өткенде ниет деп айтқанымыз, осының барлығы рух емес, бұл тұпсана болып тұр. Иә, сонда жүректің көзі ашылса деген, яғни тұпсанаңды тазаласаң, тұпсанаңды рухани құндылықтарға толтырсаң, сол кезде сенің кеудең хикметке толады. Иә, демек осының барлығы тұпсана ғой, символикалық түрде біз жүректіміз. Иә, символикалық түрде осылай түсінуіміз керек, метафоралық түрде. Яғни жүрек деген кезде бізге жаңағы кәдімгі соғып насос сияқты қан айдап тұрған жүрек емес, жалпы ол бір көңілдің ішкі әлемнің айнасы, адамды бір рухани тылсым әлеммен байланыстырып тұрған бір жол ретінде солай түсінсек, ол бәрі өте жақсы болады да. Енді жаңағы нақты бір жүректі биологиялық жүрекке қатып қалмай. Енді бұл жерде тұпсананы тазалау деген сөз енді алдында айтылғандай, бұл тұпсананы негізі біз егер мына даналықты, қазынаны егер көп құя беретін болсақ, небір жаңағы ғажайып жақсы сөздердің бәрін құятын болсақ өзіміздің тұпсанамызға, онда ол мына қалған сол қоқыстарды бұрын енді болады ғой, енді әртүрлі адамның жүрегіне жаңағы кір жиналып қалуы мүмкін, соның бәрін өзі ығыстырып, өзі алып шығады да, негізі жойып. Негізі жаңағы бала енді тәрбиесінде де осы нәрсе өте маңызды. Енді бала әртүрлі нәрсені жаңағы ойын сауықпен шұғылданып, біраз енді қызыққа да бой беріп, кейін өзі даналыққа, сондай бір қазынаға, ілімге бір талап қылып ықыласымен кіріскен кезде, мына жүрегіндегі бүкіл мына жаман кезіндегі кірдің бәрін ол сол қазынаның өзі жойып кетеді да, жаңағы шайып кетеді. Ол адамның жүрегі даналыққа, қазынаға тола бастайды, бір алтын сандыққа айналады да, былай айтқанда құмыраға. Енді міне осы жаңағы Франклдың айтатыны, бұл жерде енді бізде мынандай сөз бар да, Құдай ол еш жерде сыймайды, Құдай ол ешқандай жерде жоқ, ол тек жаңағы Құдайға сенетін момын адамның жүрегінде деген түсінік бар негізі. Сол жиі айтылады осы түсінік. Енді
Бұл жалпы сөйтсем бұл тек исламда ғана емес, бүкіл діндерде де осы түсінік бар екен ғой негізі. Бұл жаңағы құдай адамның жүрегінде деген түсінік бар екен. Енді Франкл осы түсінікке жалпы дұрыстап түсіндіреді да негізі бұл жерде. Енді жаңағы мысалы бір осы мұсылман дінінде таралған бір аңызда өте осы келтіріледі. Бір жүрек көзі ашылған әулие кісі деп, сол бүкіл жаңағы жеті қат көкті асып өтіп, мына бір күрсіге барыпты дейді да жаңағы сондай хикаяда. Сол күрсіге барып қараса ана тақ бос тұр екен дейді да. Содан жылап еңіреп ана жерде періште тұр екен, соған мұңын шақты дейді да. Маған мына құдай осы күрсіде болады ғой деп айтып еді ғой, құдай жоқ қой бұл жерде, құдай қайда деп сұрады дейді да. Сонда періште айтты дейді да, мен енді осы жаралғалы бері осы жерде тұрмын, бізге құдай негізі маған сенген адамның жағы момынның жүрегінде боламын деп айтқан деп сондай келетін бір хикая бар да. Соны енді бұл Франкл айтады, бұл жерде нақты бір таза жаңағыдай биологиялық жүрек емес дейді да. Бұл мына адамның түпкі санасын, адамның түп санасын бұл түгелдей жаңағы киелендіруге болмайды дейді да. Жаңағы бұл құдай бар, оның ішінде құдай істейіп тұр деп айтатын болсақ, онда біз тағы да құдайға бір мекен берген боламыз дейді да. Яғни ол құдай ешқандай мекенге, ешқандай жерге, орынға сыймайды дейді да. Бұл жерде енді мынандай нәрсе деп алсақ болады дейді да. Адам өзінің жаңағы ішкі жан дүниесіне, түп санасына сүңгіп, сол жерде жаңағы құдайға өзінің арзу мінәжатын, мына дұғасын қылып, өзінің шерін ақтарады. Сол кезде құдайдан оған бір жауап келеді. Яғни жаңағы түп сана адам мен құдайдың сұхбат құратын жері дегенде айтқан негізі шындығы осы. Оны енді Абай атамыз өте айтады, мына дұға деген өлеңде, дұға деген жалпы мінәжат деген, бұл адам мен құдайды байланыстырып тұрған бір алтын көпір ғой. Адам қашан өзі сөгіп, өзінің мінін көріп, мына құдайдан кешірім сұрап, шын жүрегімен егіліп жылаған кезде, сол басын көтермей жерде жатып құдайға мұңын шаққан кезде, оның мынау ішкі жан дүниесіне құдайдан міндетті түрде бір сәуле жауап түседі да. Соны енді мынау дұға деген Абай Лермонтовтан аударған өлеңде өте керемет береді жаңағы. Өмірден тепкі көрсем жазығым жоқ, еш нәрсеге болмаса көңілім тоқ, қайта қайта оқысам бір дұғаны, сөніп қалған жүректе жанады шоқ. Қуаты бар дұғаның қуантарлық, қапаланған жүректі жұбантарлық, адам ұқпас бір тәтті лебізінен уан деген естілер ұлы жарлық. Көңілің ауыр жүктен бір құтылар, кек арылып көкіректен ұмытылар, адамның баласына жаның ашып, ізгілікке жүрегін бір ұмтылар. Енді осы сөзде, осы жырда, осы өлеңде мынау керемет ашып тұр да, мына түп сананың, мына жүректің, жанның сарайы, ішкі жан дүниенің қандай сондай нұрға бөленетіні, қандай сәулеге бөленетіні осы жерде өте керемет қылып ашады. Яғни бұл адам тілімен ұқпайды, адам ақылымен ұқпайды, ол құдайдың лебізін ол сенің жүрегіңе келіп уан деп саған бір сондай не сәулесімен түсіреді дейді да. Сол кезде барып сенің бойыңдағы мына стресс, депрессия, қайғы, невроз бәрі жойылып жоқ болып, сол кезде мына адамның, бүкіл адамның баласына жанын ашып, бір ізгілікпен, мейіріммен бір жұмыс істейтін, бір махаббатқа кезек беретін сондай бір қасиетті өзің бойыңнан табасың дейді да. Міне сол дұғаның, мінәжаттың, бұл жаңағы адамның, адам мен құдайдың арасындағы алтын көпір деп айтады сол. Бұны енді біздің даналарымыз бәрі де айтады. Жаңағы Шәкәрім атамыз мысалы бұл адамның жүрегін бір түп санасын деп айтайықшы, телеграфқа теңейді да. Яғни телеграфта қандай, мысалы біреу жаңағы телеграмма жазған кезде ар жақтан жазып жіберсе, бер жақтан ол хат болып шығады ғой. Сол сияқты бұл жаңағы құдайдың ғайып әлемінен жіберген сигналы сенің жүрегіңе түсіп, ол бір хикметпен, ол бір даналық болып, мынау елге, жұртқа, халыққа пайдалы бір қазыналы сөз болып сыртқа шығады дейді. Міне осылай біз мына адам мен құдайдың байланысын, түп санадағы байланысын қараған кезде, мынау бүкіл ұлылардың, Қожа Ахмет Яссауи бабамыз бар, одан кейін мына қазақтың ақын жыраулары бәрі, содан кейін жаңағы Абай мен Шәкәрімнің айтып кеткен сөздерінің, одан кейін мына қазақтың арасында тараған қиссалардың мәні, маңызы осы кезде ашылады. Яғни сөзіңізді аяқтай салыңыз. Иә, сол яғни бұл жерде сондай нәрсе де, адам қашан өзінің жаңағы түп санасын байытып, өзінің жаңағы түп санасына қазынаның бәрін құйып, және өзінің нәпсісін жаңағы өте нәпсісімен күресіп, сол құдайға жалбарынып, мына құдайға мұңын ақтарған кезде оның түп санасына сәуле келіп, ол сәуле мына жұртқа бір даналық болып, қазына болып, сөйтіп әртүрлі жаңағы лағыл моншақ бір жауһар болып тарала береді да. Оны жаңағы Шәкәрім атамыз да өте керемет айтады. Ашылған көз тұра ма, бір зат көрмей, миға хабар бермей ме, түр өзгермей,
Әдейілеп көрейін демесең де қарсы алдыңа қоя ма түк кез келмей. Сол сықылды көңілдің көз ашылса, көп ойланып қиынға сермей-сермей, білер айтар, оятар, жыбыршытар, еркіндалар сөйлетер тыным бермей. Ойдан маржан меруерт төгілгенде, отыралар кім шыдап оны термей деп, осылай баяндайды да бұл процесті осылай сипаттайды. Яғни осы түпсанаға түскен құдайдың нұры сәулесі, ол ойдан бір маржан меруерт болып төгілгенде, оның жұрттың бәрі солай теріп, солай жинап алып кетеді. Иә, жаңа сұрағыңыз. Аха, сұрағым болғанда тағы да мында кішкене оқырмандар түсінбей жатқан сияқты мен бір айтып өтейін. Шынымен ақ бұрын біз өзіміздің ақын жыраулардан оқып жүрген өлеңдерінде, жырларында жүрек, жүректің көзі, көңілдің айнасы деген сөздер бұл символикалық түрде алынған сөздер. Негізінде ол біздің түпкі санамыз. Негізінде ол түп сана. Сондықтан соны кішкене шатастырып алмаңыздар, иә? Одан кейін барып жүректің кірі деген біз айтамыз ғой жүректің кірі Алланың есімдерін зікір айтқан кезде тазаланады сол жүректің кірі деген түп санадағы кір ғой сол қанша біздің жалпы кішкентай кезімізден қалыптасқан өкпе реніш біреуден көңілін қалу сатқындық қайғы қасірет неше түрлі өмірімізде болады ғой соның барлығы бос сөз, бос әңгіме, жаңдай қажетсіз дүние, соның барлығы түпсанамызға, жаңа жүрегімізге жинала, жүрегімізді қарайта, түпсанамызды қарайта, жүректің кірі сол, сол жүректің кірін біз рухани құндылықтар арқылы, рухани сол практикалар арқылы біз соны тазалайды екенбіз. Түсініп жатсыздар ма? Мен дұрыс айттым ба? Дұрыс айтып жатсыз, иә. Осыны жаңағы жырда да айтып кеттік қой, жаңа Алланы күндіз-түні зікір қылсаң, не айнасы пейіліңнің ашылады деп жырларда айтып кетеді ғой жаңағы қақпағы жаман ойдың жабылады шайтанның қақпасына шоқпар тиіп қабынып қаражындай қайғырады азуын ақ жүрекке батыра алмай сүбелеп жемтігінен қағылады деп жырларда да айтып кеткен ғой яғни ең бірінші сол алланы сол зікір қылып мына еске алып үнемі естен шығармай жүрген кезде мына адамның өзі түп санасына нұр құйылып сол адамның бойына бір мейірімнің махаббаттың ізгіліктің бір бұлағын ашып сол Абай атамыз айтқандай сол жүректен жылылық достық деген бұлақ шағып әлемге тарамақшы деп бүкіл адам баласының бір игілігіне бір мүддесіне солай жарайды пайдасына осы адам бір адам егер сол орта топ жарып шығатын болса бір адам бір күндей жарқырап сол мейірімнің махаббаттың үлгісіне айналса ол миллиондаған адамдарға өзінің жаңағы шапағатын тигізеді да бұл бір шынымен де бір керемет нәрсе негізі алғанда біздің жаңағы әулиелерді даналарды біз не үшін құрметтейміз деген кезде не үшін сыйлаймыз не үшін мың жылдан аса уақыт өтсе де олардың сөздерін ұмытпай жаттаймыз не үшін олардың мынау артында қалдырып кеткен ғибратты сөздерін өмірімізде тұтынамыз деген кезде себебі олардың бәрі шындық ақиқатты мына бір өзінің түп санасына түскен шұғыладан сәуледен теріп алып соны халыққа берген және ол халқына өзінің пайдасын тигізген дүниелер да сол үшін ол өзінің мәнін ешқашан да жоймайды мына бір керемет нәрсе бар кезінде осы сопылықты зерттеген ғалымдардың бәрі айтады жалпы мына құдайға ғашық адам құдайға деген махаббаты берік адам құдайға жалбарынып жылаған кезде сол мына жүрегіне түп санасына келген сезімнен өнердің неше түрі туады дейді да жаңағы адамның бір адамның неше түрлі таңғажайып өнер түрлерін жасауы не бір керемет мынау үйлерді мынандай кесене мешіттер тұрғызуы орта ғасырда соның бәрі негізі мынау құдайға ғашық бір адамның әрекеті дейді да мынау жай адамнан ондай бір өнер шықпайды дейді да былай айтқанда соны мысалы мына Кэрен Армстронг сияқты Анке фон Кюгелген сияқты Александр Кныш сияқты осы сопылық ілімін зерттеген Қожа Ахмет Яссауидің басқа да мынау сопылардың өмірлерін зерттеген Мәулана Румидің өмірін зерттеген ғалымдар осындай түйінге келеді мысалы олардың мінәжаттарынан олардың жалбарынуларынан мынау адам олардың түпкі мына жүректеріндегі неше түрлі өнер оянып сондай ғажайып бір өнер туындысы болып қалады дейді да мысалы мына Қожа Ахмет Яссауидің бабамыздың кесенесі енді қанша уақыт бойы тұр иә мысалы өзінің көркімен де өзінің бейнесімен өзінің бір рухани сипатымен де қанша адамды тартып бәрі келіп жаңағы зиярат етіп былай көркіне көзін тойдыра алмай кетеді мысалы тамсанып құран оқып мысалы әлі асқақтап тұр да мысалы тұра береді мәңгілік себебі оны салған адамдардың бәрі сол құдайға ғашық адамдар да негізі ол жаңағы әмір темірдің естеліктерін келтіреді сондай адамдар сондай мына таза сондай дана қазыналы адамдар салған кезде олар жай бір адамның қолынан келмейтін неше түрлі өнер туындыларын қалдырады
Не, ол одан кейін мына Қожа Ахмет Яссауи феномен кітабында айтылды ғой, яғни бұл Қожа Ахмет Яссауидің қазақ түркі өркениетіне қосқан үлесі қандай деген кезде, ол кісі енді бәрін бір рухани трансформациялап, бұрынғы өнерлердің бәрін бір керемет рухани мән дарытып, өзегіне сондай халыққа бір игілік етіп тастап кетті. Мысалы, неше түрлі бұрын жаңағы күйлер, жаңағы не саздар болатын болса, соның бәрін рухани дүниеге айналдырып, мына адам күй тыңдаған кезде ғайып әлемге бір самғап келетіндей сондай күйлер туды да. Сол Қожа Ахмет Яссауидің шәкірттері, сол кісінің хикметтерін жаттаған өнерпаздар сондай ғажайып дүниелерді қалдырды. Мысалы қарасаңыздар, мысалы қазақта күй тәңірдің күмбірі, күбірі деген сөз бар да. Сонда күйдің өзі бір құдайдың сол бір сырлы әуезін сол адамдарға бір ерекше бір сазбен жеткізіп тұрғандай әсер етеді. Одан кейін мынау неше түрлі өлеңдер, әндер, міне осының бәрі, одан кейін салт дәстүрі, әсіресе соның бәрі, бұл негізі былай айтқанда жайдан жай бостан босқа шыға салған нәрсе емес. Оның бәрі бір адамның сол құдайдың жіберген, жүрегіне жіберген сәулесінің бір өнімі, соның жемісі деп айту керек деп айтады. Яғни адам неғұрлым құдайға мейірім, махаббатпен, бір ынта, ықыласпен, сүйіспеншілікпен жалбарынып құдайға құлшылық ететін болса, онда оның жүрегіне бір гауһарлар толып соны жинала береді. Абай атамыздың айтатыны сол, жаңағы жүректің көзі ашылса, адамның хикмет кеудесі деп айтатын, сол да даналыққа толатын адамның жүрегі. Енді бұл мәселені айттық. Енді екінші, жаңағы Франклдың сөзіне оралайық, бұл дін мен түпсана мәселесінде адамдардың жиі ұрынатын екінші қателігі не деген кезде, бұл мынау бақсы балгерлердің неше түрлі жаңағы көп көріпке сәуегейлердің бұл жаңағы адамның рухымен ойнауы дейді да. Айтқанда мысалы олар айтады дейді да, мен сенің бүкіл жаңағы ішкі жан дүниеңді, сенің түпсанаңды, сенің жүрегіңде не бар мен бәрін білемін, мен сенің рухыңды түгелдей жаңағы өзім билігіме алғанмын, сен басқа адамдардың рухтарымен жолықтырамын, мен сенің алдыңда келешегіңде өміріңде не болады бәрін мен айтып бере аламын деп адамды манипуляция жасайды да. Неше түрлі көпкелер, неше түрлі бақсы балгерлер, солар адамды алдайды дейді да. Бұл жаңағы мен, себебі мен жаңағы сен түпсанаңды білетін, мен бір сол құдайдан бір ерекше не алғанмын дейді да, сондай бір билік алған, сондай бір ерекше қасиетім бар деп алдап мына адамды жынды қылады дейді да. Былай айтқанда енді бұл жерде бір мәселе бар. Мына адам енді көп қой қазіргі кезде, ол жаңағы көріпкелдерге барады, сәуегейлерге барады, жаңағы өзінің тағдырын білгісі келеді. Бұл адам былай айтқанда мынау өзінің құдай берген ең асыл қасиетін, өзінің түпсанасын, өзінің мол мына қазына толы дариясын біреуге өз еркімен құрбанға беріп тұрған адам деп айтуға болады да. Ол адам былай айтқанда өзінің тамырын өзі балталап шауып жатқан адам ғой, өзінің жаңағы келешегіне, өзінің өміріне, өзінің тағдырына балта шауып жатқан адам. Мына не үшін жалпы дінде осы сәуегейлікке, осындай бақсы балгерлікке тыйым салынады? Себебі бұл адамның жалпы түпсанасы, одан кейін адамның рухани болмысы, ол ешбір өлшемге келмейтін, ол ең ұлық, ол ең ұлы өлшем. Мысалы былай қарағанда оны бір манипуляциялап, оны бір тұзаққа түсіріп, оны бір жаңағы қолға түсіріп, оны жаңағы пайдалану, ол ең үлкен ауыр нәрсе да, негізі күнә болып есептеледі. Сол үшін негізі, сондықтан негізі адам осы жерде жаңағы Абай аталарымыздың, Шәкәрім атамыздың жаңағы өзіңе сен жаңағы өзіңді алып шығар, қайратың мен еңбегің екі жақтап деп айтатын жаңағы бәрі күштің адамның өзіне салатыны осы, сол да негізі. Яғни адам ол кез келген арбаушының, дінді сатқан алаяқтың, мынау бір жалған діншілдің, дүмшенің, бақсы балгердің тұзағына, қармағына түспеу керек. ол өзінің тағдыры оның өзінің қолында. ол өзі адамға құдай сондай еркіндік берген. бұл еркіндікті не үшін берген кезде, бұл еркіндікті жауапкершілік арқалау үшін берген. ал жауапкершілікті кімнің алдында арқалайды деген кезде, бірінші өзінің алдында арқалайды, одан кейін мынау қоғамның алдында арқалайды, одан кейін құдайдың алдында жауапкершілік болады. осы үш жауапкершілік. осы үш жауапкершілікті арқалау үшін адамға еркіндік берілген. енді мынау Шәкәрім атамыздың да айтатын несі, бір сыр сөзінде айтады, бұл ерік дейді, ерік қалау бұл адамның шын көркі дейді да. яғни сенің сыртқы ажарың, сыртқы бейнең, көркің бұл негізгі көркің емес, бұл сенің бойыңдағы мына еркіндік қасиет, бұл құдайдың берген ең ұлы көркі, ең ұлы нығметі осы деп айтатын. сол енді осы еркіндігіңді сен қалайша біреуге
өзің жаңа тұзағына біреудің жаңағы несіне бересің, сен өзің еркіндігіңді өзің неге алмайсың деп қоятын сол. Яғни бұл жерде қазіргі кезде көп адамдар енді дін мәселесінде жақсы біледі, жалпы өзінің еркіндігін, өзінің барлық қасиетін беріп манипуляцияға түсіп өзі қалай бір ойыншыққа, робқа айналғанын сезбей қалады. Негізі Франкл айтады, бұл түбірімен қате нәрсе, бұл жаңағы шарлатандық, таза діннің атымен жасалатын алаяқтық, бұл жаңағы бақсы балгерлердің манипуляциясы. Бұл да, ол да сенің рухыңа, ол да сенің мынау ішкі жан әлеміңе ешқашан билігін жүргізе алмайды. Сенің еркіндігің, сенің мынау бойыңдағы қасиеттерің бәрі сенің өзің қолыңда, бұдан да аулақ болыңдар деп осылай түсіндіретін сол. Енді бұдан не шығады деген кезде, мынау адамға, адамның еркіндігін, адамның бойындағы қасиеттерін алып қойғаннан кейін адам өзі ол еріксіз бір құлға айналады, былай айтқанда жаңағы санасыз бір құлға айналады. Ол жаңағы түгелмен сол басқа жаңағы адамның еркіне беріледі. Ол не талап етсе, нені істе деп бұйырса, соны істейтін бір робқа айналып кетеді да. Яғни бұл жерде енді сол адамға еркіндік берілді ма, адамға жауапкершілік берілді ма, адамның бойында қайсар рух бар ма, енді оны өзінің дамуы үшін, өзінің рухани дамуы үшін, өзінің құдайға жету үшін соны пайдалан деп, бұны енді бүкіл ұлы ойшылдардың бәрі осылай айтады. Негізі сенің өзің еркің, өзіңнің бойындағы қазынаң, өзіңнің ішкі жан дүниең бәрі өзіңнің бір үлкен меншігіңде, еншіңде тұр, енді оны басқаларға құрбан қылма деп айтатын сол. Енді егер адамға мысалы еркіндік пен жауапкершілікті түсіндірмей, адамның мынау дінге өзінің ынта ықыласымен, өзінің қызығушылығымен, өзінің махаббатымен келуіне бөгет жасап тосқауыл қойғаннан кейін бұның арты неге апарып соқтырады деген біз тағы да бір сауалмен бетпе бет келдік. Енді бұл неге апарып соқтырған кезде, иә, невроз деп отыр едім, қорқыныш арқылы келген кезде бұл неге соқтырады? Бұл неврозға апарып соқтырады. Енді бұны логотерапияда Виктор Франкл екі түрлі неврозбен анықтайды. Біреуі обсессивті невроз дейді, яғни біз оны логотерапия және өмірге ғашық болу кітабын аударған кезде, осыны берген кезде жабысқақ ой невроз деп аударды. Яғни адамның санасына, адамның ойына бір жабысып алады да, неше түрлі ойлар. Бір енді жаңағы тозақ туралы ойлап, үнемі адам қорқынышта жүреді, үнемі үрейде жүреді, үнемі бір күйзелісте жүреді. Мен жаңағы ана жаңағы намазымды қаза қылып қойған жоқпын ба, мен былай қате істеп қойған жоқпын ба, мен ана жерде отырған кезде мынау екінші жасалатын құлшылықты ұмытып кеткен жоқпын ба деген сияқты ойлар үнемі адамның жаңағы санасына шабуылдап тыныштық бермейді да анадан. Енді жынды болып кете жаздайды шынын айтқанда. Мен мысалы өзім Түркияда білім алған кезде ондай адамдардың талайын көрдім да сондай. Яғни оларға жаңағы сол діншілдер, дүмшелер неше түрлі нені әрден тыққан жаңағы несіне ойларды. Сонда келіп жылайды енді сөзін шынын айтқанда, мен қатты қиналып кеттім дейді да, қазір бәрін тастап жаңағы бір өліп кетсем екен деп армандаймын деп өздері ағынан жарылады. Мен әбден қиналып кеттім дейді. Мынау мен қорқыныш, үрей жанымды қоярға жер таптырар емес дейді да. Әсіресе жаңағы тозақ туралы ойлаған кезде не істерімді білмей сергелдеңге түсіп кетемін дейді. Мен бұдан қалай құтыламын деп мен жаңағы өзімнің жетекшім жаңағы Али Куршат деген кісі, сол кісінің алдына қаншама адам келді да, мен өзім куә болдым. Сонда жылап отырады да сондай үлкен кісілер. Былай қарасаң сап сау, ақылы сау, оқыған, диплом қос қостан диплом бар адамдар, бірақ сол жаңағы уағыздардың неше түрлісін естіп алған, содан әбден жаңағы обсессив неврозға ұрынған, неше түрлі ойлар келіп жан жақтан шабуылдаған кезде анау басын қайда ұрарын білмей қалады да жаңағы. Содан стресске түседі, депрессияға түседі, енді өліп кете жаздайды ана жерде шынын айтқанда. Сондай адамдарды көрдім мен өзім. Енді бұл одан кейін екінші невроз тұр, жаңағы компульсивті невроз деп анықтайды. Бұл енді обсессив невроз оймен келді деп айттық қой, жаңағы адамның ойына неше түрлі ойлар, неше түрлі түсініктер, неше түрлі қорқыныш, үрей, фобия, осының бәрі енді адамды бір жаңағы құрсауға, бір тұзаққа таңып тастаған сияқты болды да. Одан кейін екіншісі жаңағы компульсивті невроз дейді. Бұл енді сыртқы дене іс әрекетімен жасалатын жаңағы невроз да, содан пайда болады. Енді ол нәрсе мынандай, жаңағы адам сол бір әрекет жасаған кезде мен дұрыс жасадым ба, мысалы жаңағы дәрет алып намаз оқуға дәрет алған кезде мен ана жерде дұрыс жуындым ба, мен жаңағы құлағымды дұрыс жудым ба, мұрнымды дұрыс жудым ба, ана жерде ұмытып кеткен жоқпын ба деп үнемі ол да жаңағыдай сол алаңдап жүр да өзінің әрекетін. Енді мысалы бұның қарапайым түрі мынандай нәрсе бар да, адамдар үйден шыққан кезде бір құлттап шығады ғой енді, бірақ былай шыға бере тағы да ойланады да, мен ананы дұрыстап құлттадым ба, негізі құлттаған жоқпын ба деген. Бұл да негізі компульсивный невроз да. Енді былай қарағанда ол көп
адамдардын арасында өтө көп кездешет. Мисалы, бир жерге бирөө менен барып жолугуп сүйлөшүш керек болсо, сонун жана унутуп кеткен жокмун ба деп кайта-кайта сол өз-өзүнө бир сурап, жана өз-өзүн эмнеп ойлонуп сүйтүп жүрөт да жана. Бул сол эки энди Авиашага бара жатканда кайта-кайта кужатымды унутуп кеттим ба деген сыяктуу, э? Кайта-кайта текстерин отурат го энди адамдар. Бул энди сол ону жагы кийин бир мүмкүн бир лекциябызда буну толуктай талкуулармыз. Жана невроз туралуу айтылат. Буну жагы калай? Я сүйтүп келеш жол болсо невроз тууралуу айтайык, э? Жана мүмкүн айтайын деген сиз жаңы айттыңыз го, жанды динге коркунуч коркутуу аркылуу өркүтүү аркылуу акелүү бул коллективти неврозго ушуратат, я сол агрессивти невроз туурат, компульсивти невроз туурат, я типтен мисалы кээ бир адамдар мындай да бар го, энди жазып жатат көп окурмандар, таңертең тура албай калдым намазга, мен болмосо таңертең тура албай жүрөм, сол үчүн өзүн кинаалуу сезинет, катты кыйналат. Бул да сол обсессивдүү невроз деп айтсак болот. Бул да сол невроз. Маган бир аз кишилер жазды осы жалпы осы намаз маселесинде, әсіресе сол үнемі бір ой, неше түрлі ойлар, қорқыныштар келеді да, дейді да, жаңағыдай бір кішкене қазақ боласам бір қиналып тозаққа түсетін сияқты, ана жерде жанып жатқан сияқты, соның бәрі елестеп сол қатты қиналып кеттім, не істесем болады деп жаңағы көп кеңес сұрап айтады. Енді оны енді келесі нелерде айтармыз, құдай қаласа. Сондай нелер көп енді адамдардың арасында осы дінмен келеді да жаңағы. Бұны енді жаңағы сол негізі не ғой, енді қарасаңыз өте қызық нәрсе да, дін жаңағы адамды негізі бір рухани дамыту керек еді. Адамның бойындағы еркіндігін, жауапкершілігін, ізгілігін, мейірімін, махаббатын ашып, ол адамның бір дін ұстағаннан кейін бір пайдасын көру керек еді негізі. Мына Уильям Джеймс деген кісі бар, өзі дін психологиясының негізін салған. Сол кісі айтады, ол дін дейді, дін болғаны үшін пайдалы емес дейді. Адамға бір пайдасын, рухани пайдасын берген үшін бір дін дейді ол. Бұныңыз, яғни ол діннің жалпы миссиясы, діннің міндеті бұл адамды рухани дамыту, адамды бір жақсы жолға жетелеу, адамның түпсанасындағы жақсы қасиеттерді, ізгілікті, мейірімді, махаббатты жарыққа шығарып, оның сол қасиеттерінен басқа адамдардың да үлес алуына жол ашу. Діннің негізгі міндеті сол. Енді қараңыз, діннің міндеті ол енді ана адамды керісінше қорқынышқа, үрейге байлап, ол адам мынау не үйінде жүріп бір жаны тыныштық таппайды, не жұмысында жүрсе ана ой тыныштық бермейді, не бір рахаттанып адамдармен сөйлесе алмайды, не бір үйінде отырып рахаттанып тынышталып демала алмайды, бір жадырап жүре алмайды, ана жерде бір ауру болды да қалды енді. Жаңағы жабысқақ бойдан невроз болып енді депрессияға түсті, стресске түсті, иә. Енді соны жаңағы Шәкәрім атамыз айтады ғой, жаңағы сіз бояулы дін тұтасыз, мақтаным мен пайда үшін сусыным деп у жұтасыз, кетпегейсіз бір құлап дейді. Таза ақылмен таппаған дін шын дін емес, шындылық қармалаған бір соқырсың өлген оймен көз құлап. Көрдіңіз ба? Яғни бояулы дін деген сол болады негізі. Яғни қашан адамға діннің негізгі мәнін, діннің негізгі мәйегін, өзегін ашып түсіндірмейді, қашан тек қана құдайдың қаһарын ғана айтып, құдайдың жаңағы кәрін сол кекшіл бір мейірімсіз образда бейнелейді, міне сол кезде адамның бүкіл жақсылыққа бастайтын жолының бәрі жабылып қалады. Ол адамның түпсанасы түгел жабылып қалады, ол адамның түпсанасынан бір жарық сәуле шұғыла түспейді, ол адам тек неврозға түседі, болды. Былай айтқанда адам діннен бір рухани пайда алу керек еді, бірақ ол керісінше бір қасірет тартып отыр да ана жерде. Оны енді былай қоя беріңіз, ол жалпы діннің көрінісінен бір шаңырақ астындағы екі бауырдың бір бірімен қырылысып, бір бірімен айқайласып, сол төбелесіп мүлдем бет көрсетпестей болып кеткен жағдайлар бар мысалы көп енді қазір қоғамда. Сондай жағдайлар, оның бәрін енді жинап тере берсек, ол үлкен бір қоғамдағы бір процесс та. Мен өзім таң қаламын, не үшін мысалы біздегі социологтар, не үшін біздегі ғалымдар осы нәрсені зерттемейді, неге осы нәрсені ашпайды? Ол үлкен проблема шынын айтқанда. Мұхит, сосын тағы да қосып жіберейінші сізге. Мысалы қыздар жас кезінде әлі ақыл тоқтатпаған кезінде бәлкім орамал тағып алады да, жаңағы хиджаб дейміз ғой енді, сосын барып біраз уақыт өткеннен кейін түсінеді өздерінің саналы түрде оны жасамаған, одан мән іздеп жасамаған, иә, қандай да бір қоғамдық бір статусқа лайықты болу деген сияқты, орамал тақса сондай ибалы, инабатты деген түсінік қалыптастыру мақсатында ма екен? Сосын олар да енді орамалын шешейін десе шеше алмайды,
Намаздарын бұрынғыдай оқымайды. Сөйтіп, олар да менің ойымша осы обсессивті неврозға шалдығып жүр ау деймін. Иә, ондай болып тұр. Содан кейін маған кеше ма осы тағы бір хат келді. Осындай тікелей эфир өткізіңіздерші деп мен айттым, бұндай өткізбейміз деп. Әйелдің кірпігінде малғұн жағы, сайтан отырады дейді. Енді біз кірпікті жалғаса, кірпік жалғау бар ғой қазір енді. Кірпік жалғаса, онда ол жерге қаншама малғұн төсек салып жатып алатын шығар, осы туралы эфир өткізіңіздерші дейді. Енді осыны да жаңағындай бір адамдардан естіген болып тұр ғой. Иә. Осыған не айтасыз? Иә, ондай оқиғалар өте көп шынын айтқанда. Ол енді айтып жатқан бер жағы ғой, енді одан ары тіпті ол жағы мынау. Енді мысалы мына жерде Франкл осы бір оқиғаны келтіреді да жаңағыдай. Бір жігіт келді дейді мен алдыма, сондай бір неврозбен ауырған дейді. Ол жігіттің жаңағы шешесі, сосын жаңағы әпкесі, апасы қайтыс болған дейді да. Сонда ол үнемі бір теріс қылық жасап қойсам, анау құдай аналарды жазалайды деген бір неврозға түсіп кеткен дейді да. Соны үнемі жаңағы бір кішкентай ғана жаңағы сондай не жасап қойса, теріс әрекет жасап қойса, о дүниеде аналарды құдай жазалап жатыр менің анам мен жаңағы апайымды деп үнемі қасірет шегеді дейді да. Содан енді ол өте талантты, өте білімді жігіт дейді да. Үкімет қанша жақсы жауапты жұмыстарға шақырған, анау бармай тіресіп отырып алғанда. Себебі неге десе, мен енді үкіметтің жұмысына араласқаннан кейін кейде бір жаңағы қателік жіберіп, бір жаңағы дұрыс емес тірлік жасап қою мүмкін. Жаңағы үкіметке ант беріп тұрып, сол анттан тайып бір жамандық жасап қойсам, ол ана жақта менің жаңағы шешем мен апайым екі есе зардап шегеді деп қиналып сөйтіп бармай қояды да мысалы. Одан сол әбден жаңағыдай неврозға шалдыққан ғой былай айтқанда. Сөйтіп жаңағы соқыр сенімдерге үйір болған, жаңағы бақсы балгерге барған не істеген сол. Енді әбден өзінің жаңағы ішіндегі невроз енді шектен шығып кеткен да. Енді бұл жаңағы Қазақстанда да осы нәрсені естідім. Кеше бір ағамыз бар еді, сол кісі айтып та, ол кісі жаңағы сол туысқаны бір дінге кірген екен жақында, осындай жаңағы несін тағып, сол хиджабын киіп жаңағы намазын оқып жүрген. Сол дейді бір отырыста бір мәселені көтерді дейді. Осыдан тура 30 жыл бұрын жаңағы әжеміз қайтыс болған дейді, ана кісінің жаңағы анасы, жаңағы туысқанымыз. Соны айтады дейді, соның басына жаңағы құлыптас қойып едім, негізі соны алып тастау керек еді деп бір әңгімені бастап отырды. Неге десе, себебі ана ақырет болған кезде сол құлыптасқа жаңағы бастырылып шыға алмай қалады екен ғой деп соны естідім деп кәдімгідей бір серьезный ана бір әңгіме айтып отыр дейді да, қорқып жаңағы алып тастайық соны барып. Енді ондай ұсақ тілектер ол өте көп та, жаңағы кірпігіне байланысты, қасына байланысты, сақалға байланысты, бұл бәрі шынын айтқанда ол ер болсын, әйел болсын, бәрін сондай неврозға, жаңағы обсессивті неврозға, компульсивті неврозға шалдықтыратын нәрсе ғой. Бірақ уақыт өте келе адамның мынау санасы жетіледі, адамның өзі дін жайлы түсінігі, танымы артады. Сол кезде ол өзі ішкі жан дүниесімен түсінеді да, негізі ол мен осы дұрыс нәрсе жасамай жүрмін, негізі бұл діннің өзегі, мазмұны, мәйегі болады ғой, мен соны ұстанайын деген ой келеді да ерте ма кеш пе. Бірақ енді сол кезде мынау бұл жаңағы неврозан айығу өте қиынға соғады да. Енді бұндай нәрселердің бәрі мынандай нәрсе ғой, мынау хикаяларда, қиссаларда осы нәрсені айтып та, баяғыда жаңағы Мұса пайғамбардың қиссасын келтіреді ғой. Сол бір мынау орманның ішінде келе жатыр еді, бір қойшыны көрді дейді ғой. Сол қойшы отырып алып жаңағы, құдай, мен сенің жаңағы шашыңды тарап берейін, мен сенің жаңағы кір киімдеріңді жуып берейін, мен сенің қойыңды бағып берейін деп жаңағы күн түні сол құдайға жалбарынып отыр дейді да. Сол Мұса пайғамбар ананы естіп төбе шашы тік тұрды да. Содан жетіп келіп жанына жетіп келіп жекіріп ұрсады ғой, ей ақымақ, сен неғып олай айтып отырсың, сен құдай деген мекенсіз, мысалсыз, ол жаңағы не киім, сенің жаңағы айтып отырған киіміңе мұқтаж емес, ол сен қойыңа да да мұқтаж емес, ол сен байлығың, дүниедегі байлығың ол құдайдың меншігінде емес, жаңағы құдай ондай емес, сен неге бұлай қате айтып отырсың, дереу мына ойыңнан қайт деп ана ұрсады ғой. Содан анау жылап жаңағы етегіне жабысады, ойбай олай болса маған жаңағы дұғаңды үйретіп кет, мен де сен сияқты бір құдайға жалынып шын тура жолмен жетейін деп жаңағы жалынады ғой қойшы. Содан жарайды деп одан жаңағы тәураттан бірнеше дұғаларды үйретіп кет дейді. Сол енді мәз болып жаңағы көкірегі өсіп, ой мен жаңағы бір адасқан пендені жолға салдым ғой, бұны енді жаңағы діннің жолына әкелдім ғой деп өзі рахаттанып кетіп бара жатқан кезде бір құдайдан құлағына әуес келді дейді ғой. ей Мұса, сен мені құлдарыма жалғаушысың ба, жоқ әлде құлдарымнан алыстатушысың ба деп. Содан Мұса түсінбейді, жаңағы таң қалып тоқтап тұрып қалды. Құдай неге олай дейсің, мен оған қайта жаңағы қойшыға мінәжат үйреткен жоқпын ба, мен саған, мен ол қойшыға дұға үйреттім, мен ол қойшыға саған дұрыс баратын жолды көрсеттім деп ақталады ғой.
Сонда айтат, эй, ол жаңа қойшының дейді, мен бұрынғы айтып жүрген дұғасы, бұрынғы айтып жүрген сөздері қайта маған жақсы етті, сол ұнайды. Себебі дейді, ол адамның жүрегі, ол адамның ішкі ниеті таза етті, ол маған шын ықыласымен, шын ынтасымен жабысып етті. Енді қара дейді, ана байғұс қазір жаңа сауат жоқ, ұмытып қалды бүкіл жаңа сегіреткен дұғалар. Не істейді, жылап отыр, бар ана байғұс жұбат деп айтты. Содан мысалы жаңа жазған құлда шаршау жоқ деп дереу жаңа шауып ана қойшыға барса ебіл дебіл шығып жылап отыр дейді, жаңа не бұрынғы айтып жүрген сөздерін айта алмайды, не мұсаның үйреткен дұғасын айта алмайды, ұмытып қалған. Содан жылап отырған кезде мұса келіп жұбатады ғой ананы, болды сен тұр, жылама, жаңа бұрынғы айтып жүрген сөздерін айтып жүре бер, жүре бер, сол сені құдайға жеткізеді, сол ықыласың, ниетің таза болсын деп айтып кетті дейді. Енді бұл жай жаңағы Лев Толстойдың да три старца деген әңгімесі бар, енді сіздер оқыған шығарсыздар, үш қария деп. Сонда өзі поп болды дейді ғой, бір атақты. Соны бір күні кемемен бір жаққа баратын болып сапарға шықты дейді. Содан жаңағы кемемен кетіп бара жатса жаңағы бір аралды көрді дейді. Соның қасындағы матростардан сұрады дейді ғой, бұл арал қандай арал, кім өмір сүреді деп. Сол жаңағы матростар айтты дейді, бұл жаңағы аралда осындай бір үш шалтырап өзі сол дүниеден безіп, бүкіл жаңағы мал мүлкін байлығын бәрін тастап осы жерге келіп күні түні құдайға дұға қылады да жатады деп айтты. Содан жаңағы поп діндар ғой енді, сол қызығып кетті дейді, ойбай жаңағы барып мен де көрейін деп. сөйтіп жаңағы аралға барып қараса ана үшеуі отырып алып дәл жаңағы қойшы сияқты, е құдай жаңағы сен осындай жаңағы шашыңды тарап берейік, кір киімдерін жуып берейік деген сияқты сондай айтып отырды да сөздерін. Содан жаңағы поп жынданып ұрысты дейді да аналарға, ей ақымақтар деп, тоқтаңдар деп айқайлады жаңағы жан дауысы. Неге деп бәрі тоқтап қалса, сендер білесіңдер ма күнә жасап отырсыңдар сендер, сендер құдайды адам сияқты айтып отырсыңдар, бұлай болмайды, мен сендерге дұға үйретемін, жаңағы тоқтаңдар деп аналарға үш күн бойы жаңағы дұға үйретеді ғой. сөйтіп үш күн бойы әбден жаңағы інжілден дұғаны үйретіп сол кеткеннен кейін үш күн өткеннен кейін өзі жаңағы кемеге кетеді ғой, ары қарай сапарын жалғастырады. соның жаңағы өз өзінен риза болып доволен болып, мен бұларға жаңағы құдайдың жолын көрсеттім деп кетіп бара жатады ғой. сөйтіп бір кезде кемеден қарап қалса ана үшеуі судың бетінде жаңағы мұз айдында коньки теуіп келе жатқандай ұшып келе жатыр дейді да, жаңағы жүгіріп. сол мына поптың екі көзі шығып кете жаздады дейді, шарасынан таң қалып қарап қалып. сонда біреу келіп жаңағы попқа айтты дейді да, пәленше құрметті діндар ұстаз, тоқтаңызшы, сіз жаңа ана дұғаны қалай үйретіп едіңіз, соны дұрыстап айтып бересіз ба, біз ұмытып қалдық деп айтты дейді да, жаңағы кеу теңіздің бетінде жай қара жерде тұрғандай тұрды. сонда ана поптың екі көзі жаңағыдай одан сайын шарасынан шығып айтты дейді, сендер сол бұрынғы айтып жүрген дұғаларыңды, бұрынғы айтып жүрген сөздеріңді айта беріңдер, ең бастысы мына жүректеріңдегі ынта ықыластарыңды, құдайға деген махаббатты жоймасаңдар болды деп сол жерде жаңағы ана кісілерге батасын беріп өзі кетті дейді да әрі қарай. міне көрдіңіз ба, яғни бұл жерде, бұл барлық жерде нені айтылады деген кезде, ең бірінші нәрсе осы жерде жақсылап тұрып нығарлап айтуға болатын нәрсе, бұл бірінші, ең бірінші дінге келген кезде бұл үлкен бір мейіріммен, махаббатпен, ынтамен, ықыласпен келген кезде, бұл сол кезде адамның мына жолы ашылады да, сол кезде адам одан бір рухани үлес алады. ал одан кейін мынау құдайға шын ықыласымен, шын ынтасымен, махаббатпен құлшылық қылып жүрген адамның одан кейін амалдары өз өзінен дұрыстала береді да. ол адам жаңағы діннің шарттарын, құлшылықтың талаптарын әрі қарай өзі дұрыстап, жөндеп, орындап кете береді. бірақ ең негізгі алғышарт ол сыртты түзеу емес, ол мына талаптарды бәрін беріп орындау емес. ең бірінші талап, шарт, ол құдайға деген мейірімнің, махаббаттың және мына басқа адамдарға деген жанашырлықтың, мейірімнің болуы. сол қасиет мол болса, сол қасиетпен келіп адам құлшылығын жасаса, әрі қарай ол өзінің жаңағы несін, шарттарын, басқа шарттарын, діннің басқа талаптарын өзі автоматты түрде орындап, өзі сақтап кете береді. ол адамға мынандай жаңағы қаста жаңағыдай шайтан отырады екен, кірпікте шайтан отырады екен, мынау жаңағы сақалда жаңағы періштенің несі болады екен деген сияқты, олардың бәрі енді маңызды емес, бір екінші кезектегі мәселе болып қалады сөздің ішінде. яғни бірінші мәселе ол құдайға бастайтын тура жолды табу және оған жаңағы мейіріммен, махаббатпен жалғану деген сөз. жаңағы абай атамыз да айтады ғой осы нәрсені, өте керемет қылып айтады жаңағы, ақылмен ойлап білген сөз бойыңа жұқпас сырғанар, ынталы жүрек сезген сөз бар тамырды қуалар дейді да. сосын
ынталы жүрек шын көңіл өзгесі хаққа қол емес дейді. Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз жол емес дейді. Ынталы жүрек шын көңіл өзгесі хаққа қол емес дейді. Яғни бұл ауызбен, сөзбен бұл айтқан сөздерің бұл бәрі жағы егер жүрегіңе сіңбесе, жүрегіңде ынта болмаса, шын көңілің, шын ниетің ол Құдайға бағытталмаса, онда ол Құдайға қол емес дейді. Тек адамның жаңағы шын сезімі, шын мейірімі, махаббаты ғана Құдайға бастайтын жол деп осылай даналардың айтып кететін сол мысал. Енді мысал бұл Қожа Ахмет Яссауидің хикметтерінде де одан кейін қиссаларда да осының бәрі осылай келеді негізі бұл жаңағы бірінші адам. Тағы бір мәселе, уақытымыз асып бара жатыр, эфирді сақтап үлгерейін деп жатырмын да, қызып жатыр, тоқтатқым да келмейсізді. Тағы бір мәселе, осын қазір айтып үлгереміз бе екен, жаңағындай Құдай мен арадағы байланысты не болмаса осы дін жолына түсуді түскендегі мақсат материалдық дүние. Қазір осы қатты белең алып кетті, я сіз білесіз. Жаңа дұға Құдай жаратушы емен адамның арасын жалғастырушы алтын көпір, сол алтын көпірді тек қана алып сатарлық былайша айтқан кезде алып сатарлық мағынада пайдаланып жатыр иә көптеген адамдар. Даш на даш дейді ғой. Мен саған мынандай жасаймын, сен маған мынандай бересің. Былайша айтқанда Құдай бір супермаркет сияқты да, мега, магнум үлкен. Барасың да өзіңнің қалаған дүниеңді сұрап-сұрап ала бересің, бәтеңкенің бауына дейін Құдайдан сұра деген. Осыған қандай уәж айтатын едіңіз ғалым ретінде, дінтанушы ретінде? Иә, Яссауи бабамыз хикметінде айтады ғой, ғашық базары ұлық базар, сауда харам дейді да. Ғашықтарға жалғыз тек тәубе тобам, дүние харам тек өзіңнен сауға табам, не қылсаң да ғашық қылшы пәруардигар. Енді бұл жерде мынау сол Құдайға жаңа біз айттық қой, махаббат мейірім жолында бұл сауда харам дейді да. Яғни мен саған құлшылық қылдым ғой, мен саған дұға қылдым ғой, енді сен де маған есесін бер жаңағы, мен осындай байып деген нәрсе ол былай айтқанда бір адамның өте төмен деңгейдегі несі ғой енді жаңағы. Енді мысалы болады, мысалы кейде қажеттілік шын адам шын жүрегімен жалынып тұрып дұға қылатын болса ол қабыл болады да. Ол мысалы бір қатты бір қиын жағдайға ұшырауы мүмкін, ол мүмкін жаңағы анасы ауруханада жатуы мүмкін, мысалы хәл үстінде әкесі ауырып жатуы мүмкін, немесе баласы ауырып жатуы мүмкін. Ондай кезде шын жүрегімен бір жылап сол Құдайдан жалынып дұға қылған кезде мысалы қабыл болады көп адамның дұғасы шын жүрегімен. Енді бұл жерде мынау дінде былай айтқанда шын діннің жолында, шын мынау мейірімнің, махаббаттың жолында оның бәрі ол жаңағы Құдайдан жаң, сауап дәмету, мысалы жаңағы байлық дәмету, ол бір сауда сияқты болады да. Оның бәрі мен айтар едім, негізі бұл адам егер ғибратты істі, мына мәнді істі, неғұрлым елге қайырлы істі көбірек істейтін болса, Құдай оның сауабын ол өзі мына жақтан екі жақтан бере береді да. Енді мынау бір керемет бір түсінік хикая бар. Баяғыда бір кісі үлкен ғұлама кісі айтады, бұл аспанда бір екі есік бар дейді да. Ол жағы бірінен, бірінші есіктен дейді, ол адамның жасаған бүкіл ізгі амал әрекеті, ізгі жаңағы істері, мынау басқа біреуге көмектескені, жәрдемі, көмегі, сол мынау біреуді таршылықта тұрған адамды құтқарып бір қиындықтан алып шығуы, соның бәрі бір есігіне кіріп жатады дейді да. Ал екінші есігінен ол жаңағы бір жақсылық болып, мына адамға даналық болып, бір жаңағы өміріне бір жақсылық болып, отбасына бір жақсылық болып бәрі құйылып тұрады дейді да. Жаңағы айналасына, туған туысқандарына бір сондай жақсылық, бір ізгілік болып екінші жағынан келіп жатады дейді. Мысалы деп бұрын тура осыдан 50 жыл бұрын өмір сүрген адамға сіз деп осыны түсіндіреді енді әрі қарай қазіргі ғалымдар. Сіз мысалы дейді кейін бір банкомат деген болады, сен мысалы мына жақтан жұмысыңды істейсің, сен бір жаңағы жақсы әрекетіңді істейсің, бірақ оның ақысын сен жаңағы тілдей бір қағаз болады, сонымен жаңағы банкоматқа салып соның ақшасын аласың, есесін десе, біреулер айтады ғой дейді да, ей сен не қуып тұрсың, не айтып тұрсың, қалай ол сол жаңағы анау банкоматтан қалай анандай құрылғыдан ол ақшаны алады деп түсінбеседі ғой дейді да. Бұл да сондай нәрсе дейді да, сен Құдайдан отырып алып жаңағы сұрап саудаласып есептесе берме дейді. Сен неғұрлым мына ізгі істі, жақсылықты, қайырды ынтаңмен, ықыласыңмен көп істе, сол кезде Құдай оның есесін береді дейді да. Өйткені мына жерде Мәшһүр Жүсіп атамыз да айтады ғой, егер дейді бір адам мына бір мүсәпірге, бір қайыршыға, бір шын мұқтаж адамға бір теңгені Құдай үшін деп шын көңілмен ешқандай пайда дәметпей беретін болса,
Onda Kuday aspandağı periştelerine maqtanadı da. Hani körüngdir, sendir kezinde sol adamdı jaratpa, yer yüzüne taratpa, bul kan töget, bul soğus tutatat, bul bir-birinin etin jeyt dep mağan qarsı bolup edindir. Qara ana adam özünün dəuletinen, özünün baylığından qıyıp sol bir tengeni özü muhtaj bola tura, özünün bala-şağasının nanın tavıp bere almay, tursa da ana muhtajga, ana müsafirge şın janı aşıp berip tur. Енді бұның жағы ақысын мен 700 есеге дейін ол адамның отбасына өзіне берем деп сондай айтты деп мәшһүрсің бір жырмен сөз болды. Яғни бұл жерде сондай нәрсе де кім риясыз, кім шынайы, кім ынта ықыласымен ізгі істі неғұрлым істей берсе, ол адам міндетті түрде оның жағы есесін алады. Ол міндетті түрде оның жауабын алады. Тағы да жаңа мәшһүрсіңде бір дұғаның мен бір пайдасы деген ба, жаңа дұға қонған деген бір несі бар да, сондай әңгімесі бар, сонда да айтады. Бір кісі бар еді дейді, сол өте бай кісі, үйіне қандай бір жақсы ғұлама, әулие, дана кісі келеді, міндетті түрде алдына 10 жылқы салып, үйінен жақсы мүліктерді беріп, анаған Құдай разылығы үшін сен ғылымның жолында, Құдайдың жолында жүрген адамсың ғой деп беретін еді дейді. А тағы соның бір туысқаны бар еді дейді. Ол да дәл сол жағы бауыр сияқты мұңғырған бай еді дейді да, бірақ ол ешкімге жағы ақша нандай көмек жылқы бермейді, керісінше ол бара жатқанның балтасын, келе жатқанның кетпенін тартып алатын нағыз алаяқтың өзі еді. Ал енді сол адамдардың ғұмырын мен 50 жылдан кейін көрдім дейді да, ол екеуі де дүниеден өтті дейді. Мына бірінші бүкіл адамға мына қайыр қылып, садақа қылып, шын жүрегімен мына ғұламаларға, даналарға, әулиелерге көмектесіп, оларға бір дұғасын алып қалатын, олардың бір жақсы ізгі сол сөздерін естіген байдың отбасы өсіп өркендеп 10 баласы 10 ауыл болды, малы 10 есе көбейіп, мүлкі жағы одан сайын таралып, бүкіл елдің құтына айналып отыр дейді. Ал екінші байға қара дейді, оның жағы бала шағасының бәрі бордай тозып, мал мүлкі жойылып, өзі де өліп кетті, орнында ештеңе де қалған жоқ дейді. Міне көрдің ба, бұл жерде мынандай нәрсе, сен өзің дұға қылма, саған бірақ сыртыңнан дұға қылатын адамдар көп болса, сол ең адамдар ондай адамдар сенің жақсылығыңды, сенің қайырыңды, сенің ізгі ісіңді көп көрген адамдардың ізгі ниеті, дұғасы ол саған міндетті түрде Құдайдан бір жақсылық болып жетеді. Жаңағы айтатын сол ғой, бір негізі адамның өзіне қылған дұғасы емес, басқаға қылған дұғасы қабыл болады деп айтатын сол ғой. Сол үшін де дінде басқа адамның жолы болсын, басқа адамның бағы жансын, басқа адамның дәулеті көбейсін, берекесі молайсын деп неғұрлым батаны, дұғаны көп берсе, онда ол сол адамға да дұға, жаңағы дұғаның шарапатынан байлық келеді, ол адамның жаңағы дұға қылып отырған адамның өзіне де келеді. Сондықтан бұл сол дүние жаңағы дінде осындай тәртіппен осылай жасап қойған негізі. Рахмет, Мұхит. Мен бұрында өзімнің аудиториям айтып жүрген негізі осы, сіз айттыңыз ғой жаңа Қожа Ахмет Яссауидің хикметінен сауда харам деген Алла тағаламен арада. Соны айтып жүрген, сол кезде мен көп сіз сынап барлығы айтады, Алладан бәтіңкенің бауына дейін сұра дейді, сіз неге бұлай айтасыз деп. Солай болатында менің ойымша адамдарға сол жеңіл сияқты да, маған машина бер, үй бер, ананы бер, мынаны бер, сондай болмайтын дүниелерді айта беру үшін, және сол материалдық байлық адамдардың жаңағы түп санасына қатты дендеп алғанда, сол жүректің кірі одан сайын үлкейіп, содан адамдар басқа ештеңені көрмей қалады ау деймін. Соны сіздің қайтадан соны маған сол ойымның мәні бар екенін ығыздап бергеніңізге рахмет. Осы жол тағы да көзім жетті. Эфирді үзгім келмей тұр, бірақ бір сағаттан асып кетті, қазір эфирді сақтау керек. Мұнда өте көп сұрақтар қойылуда. Мұхит, сұрақ жауап жасаңыздаршы бөлек деп оқырмандар мынандай өтініш жазып жатыр, өте көп деген сұрақ. Енді бұның барлығына жауап беріп үлгермейміз. Ең негізгісін алдыңыздар деп ойлаймын, мына эфирді сақтап қою керек. Сондықтан келесі эфирімізді осы жерде анонс жасай салайық, келесі қайсысын аламыз? Келесі мүмкін енді түп сана және түс көру деген тақырыпты алған дұрыс шығар деп ойлаймын. Себебі бұл түс енді шынын айтқанда бұл тікелей түп санамен байланысты да. Мына адам ұйқыға жатқан кезде адамның айқын санасы өшеді, ұйықтайды, яғни оның түп санасында жатқан құбылыстар, түп санасындағы ойлары бәрі сол адамның түсіне шығады. Ол адамның түп санасы неғұрлым жаңағыдай бай, неғұрлым таза болған сайын
тылсымнан жақсы ақпараттарды көбірек тартады да жаңағы антенна ма. Сол жайлы айтып кетсек, жаңағы Франклдың да өзінің 10 шақты түсті талдайтын не тәсілдерін көрсетеді. Мен енді сол жайлы айтсам деп ойлап отырмын, сосын жаңағы қазақ тіліне таңдым. Сосын енді бір осы жерде ұмытпай тұрып айтайыншы, мына жерде біздің инста оқырмандарымыз көп отыр ғой. Сол біз бір жағынан енді сабақ болғаннан кейін бұл енді бұл біз енді мынау хикметті сөздерді, сыр сөздерді де жаттап өзіміздің түп санамызға сіңіре берейік. Сол дұрыс. Өйткені жаңа Шәкәрім атамыз айтады, сөнген ойды жандыруға жан берерлік сөз керек, жаны жоқты жандыруға нұр керек қой ойлырақ деп айтатын сөз бар да. Яғни сөнген ойды жандыруға жан беретін сөз керек. Ал жан беретін сөз қандай сөз дегенде, бұл осы хикметті, ғибратты сөздер, жаңа сырлы сөздер. Абай атамыздың, Шәкәрім атамыздың, Яссауи бабамыздың. Енді осындай сөздерді мен сіздер қарсы болмасаңыздар, бір шумақтан, бір жеті шумақ дайындаған едім, соны сіздер оқып күніне немесе бір аптада біреуін жаттап солай сіңіре берсеңіздер, қайталап соны өздеріңіз оқып, біздің құрметті инста оқырмандарымыз соны әрі қарай біз өзіміздің мұрамызды шын мәнінде тәжірибе жүзінде пайдамызға асырсақ деген ой түскен еді. Соны айтсам енді бірінші махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланы жаннан тәтті, адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және хақ жол осы деп әділетті. Бірінші шумақ, одан кейін екінші шумақ. Кеше бален келдің ғой талай жасқа, көз жетті бір қалыпта тұра алмасқа, адамды сүй, Алланың хикметін сез, не қызық бар өмірде одан басқа. Үшінші, жырт пердесін түнектің, тілеп хақтың дидарын, ашып көзін жүректің, көзбен көріп иланын. Бұл Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың хикметі. Одан кейін Абай атамыздың іштегі кірді қашырса, түседі хақтың сәулесі, жүректің көзі ашылса, адамның хикмет кеудесі. Бесіншісі, білімдіден шыққан сөз, талаптыға болсын кез, нұрын сырын көруге көкірегінде болсын көз. Алтыншысы, жүректе айна жоқ болса, сөз болмайды өңгесі, тыңдаушы қанша көп болса, сөзді ұғарлық кем кісі. Жетінші, жұқпайды екен айтқан сөз, ғылымы жоқ наданға, кеудесінде болса көз, жұғар сондай адамға. Осы жетеуін өздеріңіз жаттап, аптасына біреу бола ма, қызықсаңыздар, бір күнде біреуін жаттасаңыздар, соны қайталап жүректеріңізге сіңіріп жүрсеңіздер, бұл енді сіздерге нағыз өмірдің мәнін ұқтыратын, өмірдегі мақсат мұратты көрсететін сондай ғибратты шумақтар, хикметті ойлар деп ойлаймын. Керемет, күшті, өте жақсы, мықты идея екен. Бұны жазып қоямыз инстаграмға, жаңағыдай уайымдамаңыздар, инстаграмға жазып қоямыз. Бұл получается біздің осы лекциямызға бір тамыздық болып, сіздер бостан босқа бір апта босқа жүрмей, керісінше сол түпсанаға қайтадан сол рухани құндылықты осы өлең жыр арқылы құя бересіздер, иә. Сондықтан бұған бейжай қарамаңыздар, немқұрайды қарамаңыздар. Өте керемет, бұны жазып қоямыз, иә, мұхита алдын ала. Онда біздің келесі эфиріміз түпсана және түс көру деп аталады. Сондықтан одан кейін барып бізде жоспарда құлшылық туралы бар, иә, құлшылықты бөлек өтеміз. Иә, нәпсі туралы, солай-солай ақырындап күзге де жетіп қалатын сияқтымыз ғой. Рахмет сізге, мұхит, көп рахмет. Мына жерде оқырмандар сондай тәнті болып жатыр, өздері өте керемет. Мен осы атмосфераны мына жақтан сезіп жатырмын, сіздердің керемет ұнағаны, кәдімгі жүрекке жеткені, түпсаналарыңызға жеткені. Біз бүгін өте бір күшті информациялар алдық, мұхит, сізге көп рахмет. Сіздерге де көп көп рахмет. Сол ең бастысы, сол ең бірінші жаңағы бүкіл невроздан айығып, сол бойымыздағы мынау рухани бізді сол дамытпайтын, бізді көгертпейтін, көркейтпейтін бір жаман қасиеттерді жойып, сондай бір Шәкәрім атамыз айтқандай, мынау ар мен ұждан үстем болатындай бір жақсы бір жағдайға жетсек, еркіндігімізді толықтай өзіміздің қолымызға алып, мынау өзіміздің алдымыздағы, қоғамның алдындағы, Құдайдың алдындағы жауапкершілігімізді терең түйсініп, мұқтаждарға сондай керек, мынау бір қажетті бір сондай жағдайға ұшыраған адамдарға қолымыздан келгенше көмек берілсек, онда оның бәрін жаңағы есесі, оның бәрін қарымтасы болады деп ойлаймын. Сіздерге де көп көп рахмет. Енді бұл түпсана мен діннің байланысы жайлы негізі өте көп айтуға болады. Бұл бір тамшыдай ғана бөлшегі шығар деп ойлаймын, сөздің шынын айтқанда, өйткені ғалымдардың зерттеген.
Енді алда уақытта сол әрге қарастыра беретін шығармыз. Енді Құдай бұйыртса, сіздерге де көп-көп рахмет. Мен енді шыға берейін. Рахмет, Мұхит, сізге көп рахмет. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Қымбатты инста оқырмандар, көп рахмет сіздерге уақыттарыңызды бөліп тыңдап, пікір жазып, сұрақ қойып жатқандарыңызға. Өкінішке қарай сіздердің сұрақтарыңызға мүмкін бөлек уақыт арнаймыз сұрақ жауап деп, өйткені негізгі тақырыпты айтып үлгермейміз, сондықтан айып етпеңіздер. Сонымен бүгінгі тақырыптың түйіні түпсана және дін, дінге мейірім, махаббат арқылы келуіміз керек. Сондай ақ Құдаймен арамызда қарым қатынасты саудаға айналдырмауымыз керек, сауда харам, иә. Сондай ақ сіздер жүрек, жүректің кірі деген түпсана екенін білдіңіздер, жүрек деп символикалық түрде айтылатын білдіңіздер, жүректің кірін қалай қысқылап кедіретінімізді де білесіздер, иә. Рухани өте көп практикалар бар, сондықтан осы бүгінгі айтқан эфирдегі сөз осы жерде қалып қоймасын. Тағы да бір рет эфирді қайталап көріп алыңыздар, жазып алыңыздар. Сосын жаңа Мұхит Төлегеннің айтқан жеті шумақ өлеңді инстаграмға мүмкін ертең болса жариялап қоямыз, соны келесі аптаға дейін жаттаңыздар. Бұл өлең жырларды жаттау біздің түп санамызды ғана тазалап қана қоймайды, сондай ақ біздің памятімізді де жақсартады. Бұл енді өте керемет құндылық. Бәріңізге көп рахмет. Келесі эфирде жүздескенше келесі тақырып түп сана және түс көру деп аталады. Бәріңізге өте қызық болады деп ойлаймын. Сау болыңыздар, эфирде жүздескенше.